9-нчы сынып окуучулар Балапан арнасы аркылы дүйшөмбү жума аралыгында кестеде көрсөтүлгөн убакытка сәйкес теле сабак окуйт. Балалар күндөрүктү сабак кестесине сай казак тили, казак әдебиеті, алгебра, геометрия, Казахстан тарихы, география, дүйнө жүзү тарихы, физика, химия, биология, информатика, агылшын тили және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Саламатсыздар ма оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 2-ші дүниежүзілік соғыстың себептері және шешуші оқиғалары қандай? Оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта 2-ші дүниежүзілік соғыс қарсаңындағы халықаралық қатынастардың сипатын талдайсыздар және тарихи оқиғаларға түсіндірме бере отырып, әскери ғылым мен техника және соғыс стратегияларының рөлін бағалайсыздар. 1920-30-лардағы халықаралық қатынастарға тоқталатын болсақ, бұл кезеңді екі кезеңге бөліп қарастыруға болады. 1920-29-лар аралығындағы кезең және екінші кезең 1930-39-лар аралығындағы кезеңдер. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін жалпы жеңген елдер мен жеңілген елдер арасында келісімшарттар жасалды. Яғни бұл келісімшарттарға тоқталатын болсақ, Версаль-Вашингтон жүйесі, яғни Версаль сарайындағы және Вашингтон жеріндегі үлкен халықаралық келісімдер жасалды. Және осы келісімдер негізі ірі державалар арасындағы қарама-қайшылықтарды байқатқан болатын. Жалпы 1930-39-лар аралығындағы ірі державалар арасындағы байланыстарда ірі қайшылықтар қалыптасты. Бірінші дүниежүзілік соғыстан зардап көрген халықтар бейбітшілікті жақтап, соғысқа қарсы тұру көзқарасы қалыптасты. Сондықтан 20-шы жылдар фатифизм дәуірі деп аталып, мемлекет басшылары елдер арасында қайшылықтарды бейбіт түрде шешуге көшті. Ұлыбритания мен Италия ұсынысы бойынша 1925 жылы Лакарна қаласында сыртқы істер министрлері кездесті. Кездесуге олардан басқа Франция, Бельгия, Германия мемлекеттері шақырылды. Соның нәтижесінде Рейн кепілдік пактісіне қол қойылып, ол Еуропада қалыптасқан шекаралардың бұзылмайтындығын мәлімдейді. Польшаға, Чехословакияға шарттық кепілдік берілді. Олар Германияның батыс шекараларына ешкім тиіспейді деп шешеді. Сөйтіп, шиеленіс бәсеңдеп, Германия Еуропа елдерімен саяси теңдігі мойындатылды. Бірақ Лакарнадағы келісімде Германияның шығыстағы шекаралары келешекте қарастырылуы мүмкін деген болатын. Сөйтіп, неміс халқының бөлінгендігі және олардан кейінгі бір-бірімен қосылу туралы пікір туа бастады. Бұл Бершаль жүйесінің әділетсіздігін дәлелдегендей болды. Содан кейін неміс дипломатиясы алға тартып, Судет пен Австрияны Германияға қосу мәселесін көтерді. Келесі дау қарусыздандыру мәселесіне байланысты. Батыс елдері оған КСРО-да қатыстыруға тырысты. Бірақ ол көп уақыт бойы ешқандай нәтиже бермеді. 1927 жылы теңіздегі әскери күштерді шектеу туралы келіссөздер жемісіз аяқталды. Ірі елдердің бір-біріне сенімсіздікпен қарауы ұлғая берді. 30-шы жылдары жалпы фашистік белгілер қалыптасқан мемлекеттер, ол Жапония мемлекеті, Италия және Германия мемлекеттері. Осы уақытта КСРО мемлекеті және Америка Құрама Штаттары, Франция мен Англияда осы ірі державалар арасындағы қарама-қайшылықтарды байқатқан еді. Жалпы халықаралық қатынастарға шиеленістер жиі туындап отырды. Мәселен, осы уақыттағы ең үлкен мәселелердің бірі бұл Рур дағдарысы еді. 1923 жылы Германия соғыс шығынын төлемейді деген сылтаумен немістердің Рур облысына Франция мен Бельгия басып кірген еді. Жалпы, бірінші дүниежүзілік соғыстың шығын ретінде Германия әлем елдеріне 132 миллиард марка төлеуге тиісті болатын. Яғни бұл Германияның өзін экономикасының құлдырауына белгілі бір себептерін тигізді. Осы Ру дағдарысына байланысты Америка Құрама Штаттары негізінен Даус жоспарын қабылдаған болатын. Бұл жоспар Германияның шаруашылығын біршама жетістікке жетуіне ықпалын тигізді. 1929 жылы Гагада өткен
халықаралық конференцияда Юнг жоспары қабылданды. Яғни бұл Юнг жоспары Германияның, яғни соғыс шығынын 2 миллиард маркаға төмендеткенін көрсетті. 1922 жыл сәуір айында Генияда Европа елдерінің шаруашылығын қалпына келтіру туралы халықаралық конференция өтті. Яғни бұл осы жағдайда жалпы 20-шы жылдарда Европа елдерінде экономикалық дағдарыстар байқалған болатын. Яғни бұл конференция Европа елдеріндегі экономиканың қалпына келтіруге біршама әсерін тигізді. 1927 жылы Бриан Келлог пактісі қабылданған болатын. Бұл пактіге яғни Америка Құрама Штаттары, Франция, Германия жалпы саны 10-нан астам мемлекет қол қойған болатын. Батыс елдерімен қысыра байланыстарына тоқталатын болсақ, Германия мен Ресей арасында 1922 жылы 16 сәуірде Генуяға жақын Раполада шарт жасасты. Яғни бұл шарт бойынша Германия соғыс шығындарын өтемеуге тиісті болды. 1917 жылғы революциядан кейін жалпы Кеңестер одағында социалистік режим қалыптаса бастаған болатын. Осы уақытта, яғни 1920 жылдары КСРО-ның батыс елдерімен және Қытай арасындағы байланыстары шиеленісе түсті. Әсіресе батыс елдері КСРО-мен байланысты үзуге тырысты, себебі социалистік режим өзге батыс елдеріне тарап кетуден қорыққан еді. Ал енді 1933 жылы Америка Құрама Штаттары жалпы КСРО-ны мойындаған болатын және КСРО сол уақытта халықаралық ұйым ұлттар лигасына мүше болып кірді. Қиыр шығыстағы халықаралық жағдайға тоқталатын болсақ, 1927 жылы Жапонияда Танака жоспар талқылаған болатын. Яғни бұл жоспар негіз Жапонияның әлем елдерін билеуге бағытталған агрессиялық саясатын көрсеткен еді. Және Жапония көршілес мемлекеттерге агрессиялық саясатын жүргізе бастады. 1931-32 жылдары Маньчжурия мен Ішкі Монғолияны Жапония жаулап алған болатын. Яғни бұл жерде Маньчжур Гуо мемлекетін құрды. Ал енді 1939 жылы осы Жапонияның Монғолияға қарсы саясатына КСРО көмек берген болатын. Яғни осының арқасында Жапон әскерлері Монғолия жерінен ығыстырылып шығарылды. 1930 жылдары Европада және Азияда соғыс ошақтары пайда болды. Осы уақытта 1936 жылы қазан айында Италия мен Германия арасындағы ынтымақтастық туралы шарт жасалған болатын. Бұл тарихта Берлин, Рим, осы деген атпен қалған еді. Бір айдан кейін, яғни қараша айында Германия, Италия, Жапония антикоминтерн пактісі құрылды. Бұл пакті Берлин, Рим, Токио одағы деп аталған еді. 1938 жылы Мюнхен келісімі болған болатын. Бұл келісімде негізінен Германия, Чехословакияға қатысты мәселелерді қозғаған болатын. Осының нәтижесінде 1939 жылы наурыз айында Германия Чехословакияны жаулап алды. Және осы уақытта 1939 жылы тамыз айында Франция, КСРО, Ұлыбритания арасында Шығыс Еуропа елдеріне көмек беру туралы және әскери ынтымақтастық туралы мәселелерді қарастыруға кіріскен еді. Алайда бұл келісімдер аяқсыз қалған болатын. 1939 жылы 23 тамызда Мәскеуде Германияның сыртқы істер министрі Рибентроп пен КСРО-ның үкімет төрағасы Молотовтың арасында өзара шабуыл жасаспау туралы келісімшарт жасалған болатын. Бұған дейін Германия мен Ұлыбритания арасында және КСРО мен Германия арасында өзара жасырын құпия келісімшарттар жасалған болатын. Жалпы бұл келісімшарттар негізінен соғысты болдырмау емес, керісінше агрессиялық бағытты байқатты. Екінші дүниежүзілік соғыс қарсаңында негізінен әскери техникалар бірінші дүниежүзілік соғысқа қарағанда біршама жетілдірілген болатын және түрлі соғыс тактикалары қолданылды. Мәселен, Германия, Франция, Польша және басқа да бірқатар Европа елдерін жаулап алу мақсатында Blitzkrieg, яғни қауырт соғыс тактикасын қолданды. Ал енді КСРО-ға қарсы соғыста Германия Барбаросса жоспарын қолданған болатын. Германия бас штабы Гальдер, орыс офицерлік корпусы ерекше
нашар болды деп атап көрсеткен еді. Шын мәнісінде де сол уақыттағы кеңестік әскерлердің құрамындағы офицерлер жаңа техникаларды меңгеру барысында біршама нашарлықтарын байқатқан болатын. Мәселен, радио байланыс техникаларын кеңес офицерлерінің көпшілігі қолдана алмады. Себебі ол уақытта кеңес әскерлері негізінен сымды телефон байланыстарын жақсы меңгерген еді. Соғыс қарсаңында кеңес әскерлері әсіресе әскери техникаларға көп мән берілген жоқ. Мәселен, механикаландырылған танктерге аса мән бермеген еді. Және соғыс қарсаңында КСРО-да автомобильдер жасау өнеркәсібі дамыған жоқ. Яғни осының барлығы да әскери техникалардың жетілдіруге біршама кедергілерін келтірген еді. Неміс әскерлеріндегі әскери техникалардың мықты болуы соғыс тактикасына белгілі бір жағдайда әсерін тигізді. Және әскери техниканы жаңарту жұмыстары КСРО-да әлі де жетілдіруді қажет етті. Жалпы соғыстың орта кезеңінде және кейінгі уақыттарда КСРО-да жаңадан әскери техникалар, яғни танктер және жетілдірген әскери ұшақтар шығарыла бастады. Бұл яғни осы КСРО-ның жеңіске жетуге белгілі бір әсерін тигізген еді. Екінші дүниежүзілік соғыстағы қарсаңға тоқталатын болсақ, жалпы халықаралық қатынастар ірі державалар арасында ушыға түсті. Және ірі державалар арасындағы агрессиялық саясат одан ары қарай күшейе берді. Және екінші дүниежүзілік қарсаңында соғыс техникалары одан ары қарай жетілдіре түсті. Сабағымызды бекіту мақсатындағы тапсырмалар бөліміне кезек берелік. Бірінші тапсырма. Екінші дүниежүзілік соғыс қарсаңында құрылған үштік одақ қалай аталды? Жауабы Берлин, Рим, Токио. Жауаптарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Келесі екінші тапсырма. 1920 жылы Германия шаруашылығының жетілуіне және соғыс шығындарынан құтылуына көмектескен жоспарларды атаңыз. Жауабы Дауыш жоспары және Юн жоспары. Жауаптарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Келесі үшінші сұрақ. Орыс офицерлік корпусы ерекше нашар болды деп атап көрсеткен неміс офицері кім? Жауабы Германия бас штаб бастығы Гальдер. Оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта екінші дүниежүзілік соғыс қарсаңындағы халықаралық қарым-қатынастардың сипатын талдадыңыздар. Тарихи оқиғаларға түсіндірме бере отырып, әскери ғылым мен техника және соғыс стратегияларының рөлін бағаладыңыздар. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы хлор. Бүгінгі сабақта хлордың химиялық қасиетімен танысып, хлордың металдармен, сутекпен және галогенидтермен әрекеттесуін білесіздер. Хлордың периодтық жүйедегі орны, хлорды швед ғалымы Шелле ашқан. Хлор периодтық жүйеде C
7-ші топта және 3-ші периодта орналасқан. Атом құрылысына келетін болсақ, оның реттік номері 17 болуына байланысты, оның сыртында 17 электроны болады. 1-ші қабатта 2 электрон, 2-ші қабатта 8 электрон, 3-ші қабатта 7 электрон. Осыған қарап біз хлордың 3 қабаты бар, онда 3-ші периодта ең сырт қабатында 7 электрон болуы себепті оның 7-ші топта жатқанын білуге болады. Хлор табиғатта 2 түрлі изотоп түрінде кездеседі. Оның бірінің атомдық массасы 35, келесінің атомдық массасы 37 болып саналады. Хлор тотығу дәрежесін айнымалы көрсетеді. Хлор жай зат күйінде 0 тотығу дәрежесін және 1, 3, 5, 7 тотығу дәрежесін көрсетеді. Олардың айнымалы тотығу дәрежесін көрсетуінің себебі 3D деңгейшесі бос тұр. Осы 3D деңгейшесіне электрондар P деңгейшесінен және S деңгейшесінен қозу арқылы барады. Мысалы, міне жерде бір электроны бос тұр, бұл жерде тотығу дәрежесі бір болады. Ал P деңгейшесіндегі бір электрон D деңгейшесіне шыққан кезде тотығу дәрежесі 3 болады. Қалған P деңгейшесіндегі бір электрон D деңгейшесіне қозу арқылы барған кезде 5 тотығу дәрежесін көрсетеді. Ал соңғысы 3S деңгейшесіндегі электрон D қабатына барған кезде ол кезде хлор 7 тотығу дәрежесін көрсетеді. Хлор табиғатта тек қосылыс күйінде кездеседі. Хлор көбінде теңіз суларының құрамында кездеседі. Хлордың кездесетін табиғи минералдары кайнит, калий хлориді, магний сульфаты 3 еселенген су. Карналит, калий хлориді, магний хлориді 6 еселенген су. Галит біздің тұрмыста қолданып жүрген ас тұзымыз. Сильвин, калий хлориді, сильвинит, калий хлориді және натрий хлориді. Бишофит, магний хлориді 6 еселенген су. Бұл тұздардың барлығы кристаллогидрат қатты күйінде кездеседі. Хлордың зертханада алынуы. Хлорды зертханада алған кезде бірінші затымыз марганец диоксидіне концентрлі тұз қышқылын қосамыз. Нәтижесінде хлор газы марганецтің эквивалентті хлориді және су аламыз. Екінші затымыз калий перманганаты, марган соппа. Осы затқа да концентрлі тұз қышқылымен әрекеттестіру арқылы хлор газын, калий хлоридін, марганецтің эквивалентті хлоридін және суды аламыз. Үшінші затымыз калий хлораты, бертолы тұзы. Осы затты да концентрлі тұз қышқылымен әрекеттестіру арқылы хлор газын, калий хлоридін және суды аламыз. Өнеркәсіпте хлор газын алу үшін бізде хлордың қосылыстарынан тұздың мөлшері өте көп болғандықтан кәдімгі натрий хлориді ас тұзының балқымасын электролиздеу арқылы да хлор газын ала екенбіз. Енді оқушылар хлордың молекулалық құрылысымен танысып көрейік. Хлор басқа галогендер секілді бір молекуласы екі атомнан құралады. Онда хлор молекуласы 3P деңгейшесіндегі жұптаспаған бір электрондары бір-біріне байланысу арқылы хлор 2 молекуласын түзеді. Бұл жерде хлор 2 молекуласы кавалентті полисіз байланыспен кристалдық торы молекулалық боп саналады. Хлордың физикалық қасиеті. Хлор сары жасыл түсті өткір исті улы газ. Тығыздығы 3.214 грамм бөлінген литр. Балқу температурасы минус 101 градус Цельсий. Қайнау температурасы минус 33-97 градус Цельсийға тең болады. Хлор суда жақсы ериді. Хлордың судағы ерітіндісі хлорлы су деп аталады. Хлор 0.16 мегапаскалда газ күйден сұйық күйге айналады. Хлорды тұтыну ерекше зиянды, аз ғана мөлшерінің өзі адамның өміріне қауіп төндіреді. Ал енді балалар, келесі хлордың химиялық қасиеттеріне келейік. Хлор әдетте күшті тотықтырғыш болғаны себепті металдармен және электр терістілігі өзінен кіші бейметалдармен қыздырған кезде жақсы әрекеттеседі. Қарастырып көрейік. Темір хлормен әрекеттескенде темірдің 3 валентті хлориді түзіледі. Мыспен әрекеттескенде мыстың 2 валентті хлориді түзіледі. Сутекпен әрекеттесіп хлорлы сутек, яғни тұз қышқылын түзеді. Кремнимен әрекеттеседі, кремнийдің хлориді түзіледі. Бұл жерде хлор бейметал бола тұра кремнимен әрекеттесуінің себебі хлордың электр терістілігі кремнийге қарағанда жоғары.
Келес фосфор мен әрекеттесуі фосфор 5 валентті хлорид түзіледі. Бұл жерде де хлордың электр терістілігі фосфорға қарағанда жоғары болуына себепті бейметал фосформен әрекеттесіп тұр. Хлор темірдің эквивалентті хлоридімен әрекеттеседі. Бұл жерде хлордың темірдің эквивалентісін 3 валентті қосылысына дейін тотықтырады. Балалар, хлор металдардың төменгі тотығу дәрежесінен жоғарғы тотығу дәрежесіне дейін тотықтыра алады. Хлор галогенидтермен әрекеттескен кезде өзінен электр терістілігі кіші галогенидтерді ығыстырып шығара алады. Мысалы, хлор натрий бромидімен әрекеттесті, натрий хлориді және бром 2 шығады. Бұл жерде бромның электр терістілігі хлорға қарағанда әлдеқайда төмен, сондықтан хлор бромның орнын басып, бромды жай зат ретінде ығыстырып шығарады. Енді балалар, хлордың сумен әрекеттесуін көрек. Хлор сумен бастапқыда тұз қышқылы және хлорлау қышқылын түзеді. Арғарай хлор сумен қаныға әрекеттесіп, тұз қышқылын және оттек газын бөліп шығарады. Балалар енді хлор химиялық қасиеттермен танысып көрейік. Бұл жерде хлор сілтімен әрекеттескенде суық және ыстық сілтімен әрекеттеседі. Суық сілтімен әрекеттескен кезде натрий хлориді, натрий гипохлориті және су түзіледі. Бұл бізде суық сілтімен әрекеттесуі. Келесі біз хлордың ыстық сілтімен әрекеттесуін қарастырайық. Хлор натрий гидроксидінің ыстығымен әрекеттесіп натрий хлориді және натрий хлораты және су түзіледі. Калийдің ыстық сілтімен әрекеттескенде дәл солай натрийдің орнына калийді алып жаза береміз реакция теңдеуін. Енді оқушылар хлордың қолдануына назар аударайық. Хлор өндірісте көп салаларда қолданады. Мысал үшін йод пен бромды алу үшін, фосфен алу үшін, қағазды ағарту үшін, пластмастар алу үшін, маталарды ағарту үшін, қышқылдарды синтездеу үшін, бояу жасау үшін, гербицидтер алу үшін көптеген салаларда хлордың маңызы жоғары. Бүгінгі сабағымызды бекіту мақсатында хлорға байланысты келесі тапсырмаларды орындап көрейік. Бірінші тапсырмамызға назар аударып көрейік. 3 валентті металдың 14 грамы, 6,2 көбейтілген оның 23 дәрежесі хлор молекуласымен әрекеттескенде тұз үзілді. Реакцияға қатысқан қандай метал? Бұл жерде назар аударайық, оқушылар, металдың валенттілігін және бұл металды табу үшін сол металдың атомдық массасы. Мысал үшін, егер де металдың массасы 23 шықса натрий дейміз, 40 шықса калций дейміз, алюминий шықса мысалы 27 дейміз. Атомдық массасына назар аудару арқылы осы есепті шығара аламыз. Енді оқушылар есептің шешуіне назар аударайық. Берілгені, бұл жерде метал 14 грамм, хлор молекуласы 2,26 көбейтілген оның 23 дәрежесі, табу керек бізге металды. Металдың хлормен әрекеттесу реакция теңдеуін жазайық. Метал хлормен әрекеттесті, металдың 3 валентті хлориді түзілді. Теңестірсек, хлоридтің алдына 2, хлордың алдына 3, металдың алдына 2. Пропорция жасау үшін берілген мендерді нақты орнына қойып алайық. Бізде метал 14 грамм деп берілді, хлор молекуласы 2,26 көбейтілген оның 23 дәрежесі. Енді осы пропорцияны құру үшін үстіндегі бірлік пен астындағы бірлік сәйкес келу керек. 14 грамм ба? Астында 2x грамм. Молекула саны, астында молекула саны. Пропорциямызды құратын болсақ, 14 граммда 2,26 көбейтілген оның 23 дәрежесі, 2x-те 18,6 көбейтілген оның 23 дәрежесі. Осы математикалық өрнекті ары қарай шешетін болсақ, бізде x-тен 56 шығады екен. 56 шығатын атомдық массасы бар элемент, ол бізде темір. Бұл есептің жауабы бізде темір боп саналады. Хлорға байланысты
келесі тапсырманы орындап көрейік. Бұл жерде бертолетізі кәлей хлор оғыш, осы қосылыстағы хлордың тотығы дәрежесін анықтаймыз. Оқушылар, бұл жерде сіздерге ескертетімін, заттардың тотығы дәрежесін анықтаған кезде, оң және теріс тотығы дәрежелерінің қосындысы нөлгетен деген қағиданы ұстансақ, қосылыстың құрамындағы тотығы дәрежені оңай анықтаймыз. Естеріңде болсын, бұл жерде алдымен қосылыстағы тұрақты тотығы дәрежесін көрсететін элементті бірінші қойып аламыз, содан ары қарай есепті шығарсақ, есебіміз жеңіл шығады. Оқушылар, олай болса, келесі есебіміздің шешуіне назар аударып көрейік. Бұл жерде калий хлораты, плюс бір тотығы дәрежесін көрсететін калий. Не себепті плюс бір тотығы дәрежесін көрсетті? Себебі калий бірінші топтың элементі. Олар бірінші топтың элементтерінің тотығы дәрежесі өзгермейді. Оттектің электр терістілік жоғар болғандықтан, оның тотығы дәрежесі өзгермей минус 2 болады. Осы жерде айнымалы болып тұрған хлор. Хлордың төбесіне біз X-ті қойдық. Себебі оның минус 1, 1, 3, 5, 7 тотығы дәрежесін көрсететін кездері болады. Сол себепті оны біз X-ке баладық. Олай болса, оң және теріс мендердің тотығы дәрежесінің қосындысы 0 болу керек. Калий 1, хлорды білмейміз 2, қосамыз, оттек минус 2, одан 3 өтір. Сонда минус 6. X-тен шешкенде плюс 5 тотығы дәрежесін көрсетті. Олай болса, бұл есептің жауабы плюс 5 тотығы дәрежесін көрсететін хлордың қосылысы. Енді оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындыласақ, хлордың химиялық қасиетімен танысып, хлордың металдармен, сутекпен, галогенидтермен әрекеттесуін білдіңіздер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы импульстің сақталу заңы реактивті қозғалыс. Біз бүгін сіздермен сабақта импульстің сақталу заңын тұжырымдап, есептер шығаруда қолданамыз. Күнделікті өмірде біз кез келген денелердің бір-бірімен әрекеттесетінін байқаймыз. Бұл жағдайда кейбір жағдайларда денелер әрекеттесу кезінде сыртқы күштерді елемеуге болатын жағдайлар болады. Бұл жағдайда біз бір дененің немесе бірнеше дененің ғана қозғалысын қарастырамыз. Бұны біз тұйық жүйе деп атаймыз. Тұйық жүйе дегеніміз сыртқы күштер әрекет етпеген жағдайда жүйеге енетін денелер бір-бірімен ішкі күштер арқылы ғана әрекеттесетін жүйе. Бұл жүйеге мысал ретінде қандай да бір аш биіктіктен құлаған денені алуға болады. Себебі бұл дене ненің әсерінен құлап жатыр? Бұл дененің құлауына, яғни жердің гравитациялық өрісі тартылыс күші әсер етіп тұр. Және де бұл денеге әсер ететін ауаның кедергі күшін бұл жағдайда біз ескеріп отырған жоқпыз. Жер мен дене арасындағы байланысқан жүйені біз тұйық жүйе ретінде қарастыра аламыз. Келесі суреттен біз арбашалардың әрекеттесуін, яғни өзара әрекеттесуін байқай аламыз. Бұл жағдайда M1 массалы арбашаның V1 жылдамдықпен M2 массалы арбашаға соқтығысқан сәтін байқай аламыз. Бұл жағдайда шарт бойынша бізде екінші арбашаның жылдамдығы 0-ға тең. Сәйкесінше ол тыныштықта тұр. Әрекеттескеннен кейінгі арбашалар қозғалысына назар аударайық. Бұл жағдайда екі арбаша жылдамдығының да өзгергенін байқай аламыз. Жаңағы суретте байқағандарыңыздай, екі арбашалардың өзара әсерлесу күшін біз Ньютонның үшінші заңы арқылы өрнектей аламыз. Сәйкесінше F1 тең болады минус F2-ге. Бұл жағдайды біз арбашаның қозғалысына әрекет етуші күшті үдеу арқылы өрнектеп жазатын болсақ, яғни Ньютонның екінші заңы бойынша өрнектеп жазсақ, өрнек мына түрде болады. M1 көбейтілген V1 штрих азайтылған V1 бөлінген дельта T
тең болады. Минус М2 көбейтілген В2 штрих азайтылған В2 бөлінген дельта Т. Бұл, яғни, дельта Т деп отырғанымыз, өзара әрекеттесу уақыты. Ал В1 штрих және В2 штрих бұл өзара әрекеттесуден кейінгі дене жылдамдықтары болып табылады. Енді оқушылар, анимацияға назар аударайық. Бұл жерде бізде әрекеттесуге дейінгі денелер қозғалысы көрсетілген. Екінші, бізде әрекеттесу сәті көрсетілген. Яғни денелер бір-бірімен соқтығысып жатыр. Енді үшінші жағдайда бізде денелердің әрекеттесуден кейінгі қозғалыстары көрсетіліп отыр. Бірінші жағдайда назар аударатын болсаңыздар, бізде әрекеттесуге дейін бұлардың массалары көрсетілген. М1, М2. Және олардың жылдамдықтары көрсетіліп отыр. В01 және В02. Одан кейін әрекеттесуден кейін бұлар, яғни, күштік әсерлесу болды. F1 және F2 күштер арқылы бұлар бір-бірімен әрекеттесіп жатыр. Одан кейін, яғни, шарлардың соқтығысуынан кейін, өзара әрекеттесуінен кейін бұлардың массалары сақталды және жылдамдықтарының өзгергенін біз бұл жерде байқай аламыз. Және ескере кететіні, шартты түрде бұл денелер өзара әрекеттесуі тұйық жүйеде орындалып жатыр. Оқушылар, біз жоғарыда көрсетілген мысалдардан дене соқтығысуға дейінгі, яғни денелердің соқтығысуға дейінгі жылдамдықтары және соқтығысудан кейінгі жылдамдықтары әртүрлі өзгеретінін байқап көрдік. Енді бұл қандай заңдылыққа бағынып тұр? Бұл қандай заңға бағынады? Қарап көрейік. Мына формулада көрсетіліп тұрғандай, яғни дене өрнектің оң жағындағы бұл соқтығысуға дейінгі дене импульстарының қосындысы. Ал өрнектің сол жағында бізде соқтығысудан кейінгі дене импульстарының қосындысы көрсетілген. Бұл жағдайдан біз нені көріп отырмыз? Мысалдар, бізде берілген мысалдар тұйық жүйеде орындалғандықтан, бұл жағдайда біз мынадай қорытындыға келеміз. Яғни, денелердің соқтығысуға дейінгі, яғни өзара әрекеттесуіне дейінгі импульстарының қосындысы кейінгі, яғни соқтығысудан кейінгі дене импульстарының қосындысына тең болады. Сәйкесінше, дене импульсі сақталатындығы айтылады. Яғни тұйықталған жүйеде өзара әрекеттескен денелер импульстарының векторлық немесе геометриялық қосындысы тұрақты болады, яғни өзгермейді. Және де импульстің сақталу заңы қандай жағдайларда қолданылады? Егер сыртқы күштердің тең әрекет күші 0-ге тең болса, және кез келген өсіске түсірілген проекция, яғни тең әрекет күші проекциясы 0-ге тең болған жағдайда орындалады. Бұл теңдік бізде импульстің сақталу заңының өрнегі болып табылады. Мысалда көрсетілген денелердің өзара әрекеттесуі кезінде біз әртүрлі денелердің, арбашалардың болсын, доптардың болсын соқтығысуын, яғни әрекеттесуін байқадық. Енді біз соқтығысу түрлерімен таныс болайық. Бізге таныс түрі, яғни серпінді соқтығысу. Бұл серпінді соқтығысу дегеніміз соқтығысатын заттар деформациясыз, немесе жылу бөлінбей жүретін құбылыс. Яғни серпінді соқтығысу кезінде бізде соқтығысуға дейінгі және одан кейінгі импульстары және жалпы кинетикалық энергиялары сақталады. Серпінді соқтығысуға мысал ретінде суретте көріп отырғандарыңыздай бильярд шарының соқтығысуын алуға болады. Серпімсіз соқтығысулар. Абсолют серпімсіз соқтығысу кезінде деформацияның нәтижесінде кинетикалық энергия жартылай немесе толығымен ішке энергияға, жылуға айналады. Соқтығысқаннан кейін денелер не бірдей жылдамдықпен қозғалады, не тыныштық күйде тұрады. Абсолют серпінді соқтығыста тек импульстің сақталу заңы орындалады, ал механикалық энергия сақталмайды. Серпінді және серпімсіз соқтығысулар кезіндегі импульстің сақталу заңы қалай орындалатынын қарап көрейік. Серпінді соқтығысудан кейін денелер жылдамдықтары өзгереді. Яғни денелердің өзара әрекеттесуіне дейін, соқтығысуына дейінгі жылдамдықтары бір бөлік, одан кейінгі жылдамдықтары бір бөлік болады. Бірақ бұл жағдайда импульстің сақталу заңы орындалады. Екінші, серпімсіз соқтығысуда денелер бірігіп, соқтығысудан кейін бір жылдамдықпен қозғалады. Импульстің сақталу заңы, яғни серпімсіз соқтығысу кезінде мынандай түрде болады. М1, В1 қосылған немесе азайтылған М2, В2 тең болады. Жақшаның ішінде М1 қосылған М2, жақша жабылған көбейтілген U. Енді осы формада да көрсетілген минус және плюс таңбаларына назар аударайық. Бұл, яғни, бірінші бөлігі, оң жақ бөлігі бұл соқтығысуға дейінгі импульстарының қосындысы. Ал өрнектің сол жағында бұл соқтығысудан кейінгі импульс қосындысы берілген. Егер денелер қарама-қарсы бағытта қозғалатын болса,
терс таңбасы, яғни минус таңбасы қойылады, ал бір бағытта қозғалатын болса, онда плюс таңбасы қойылады. Енді оқушылар, сабағымызды бекіту мақсатында тапсырмаларға назар аударайық. Тапсырма: массасы 130 тонна тепловоз 2 метр бөлінген секунд жылдамдықпен, массасы 1170 тонна тыныштықтағы тіркемелі вагондарға жақындады. Тепловозбен тіркелген вагондар жылдамдығы қандай болады? Енді есебіміздің шешуіне назар аударайық. Бізде берілген масса 1 130 тонна. Оны халықаралық бірліктер жүйесінде 13 көбейтілген, оның 4-ші дәрежесі килограмм түрінде жазып аламыз. Және де бізге жылдамдықтар берілген. V1 жылдамдық бізде 2 метр секунд, және де вагондардың жылдамдығы ол тыныштықта тұрғандықтан V2, яғни 0 метр бөлінген секундқа тең. Және де екінші масса тең болады 1170 тонна, сәйкесінше ол халықаралық бірліктер жүйесінде 117 көбейтілген, оның 4-ші дәрежесі килограммға тең болады. Бізге осы тіркемелі вагондар мен тепловоздың біріккен жылдамдығын табу керек. Енді есепті шешпес бұрын біз дене қозғалысы, яғни денелердің өзара әрекеттесуін X өсінде суреттеп көрейік. Бұл жағдайда әрекеттесуге дейінгі денелердің қозғалысы сипатталған. Екінші суретте бізде денелердің, яғни әрекеттесуден кейінгі түрі, яғни күйі сипатталып тұр. Бұл жағдайда M3 әріпімен біз екі массаның қосындысын алып отырмыз. Және V3 бұл бізде ортақ жылдамдық болып табылады. Енді әрекеттесуге дейінгі және әрекеттесуден кейінгі импульстардың X өсіндегі проекцияларын қарастырып көрейік. Яғни M1, бұлар M1 көбейтілген VX1 тең болады M1 көбейтілген V1. Және де M2 көбейтілген VX2 тең болады 0-ге. Бұл нені көрсетіп тұр? Яғни, бұл жағдайда біз импульстарын анықтап отырмыз. Бірінші жағдайда тепловоз, яғни жылдамдықпен қозғалып келе жатқандықтан оның өзінің импульсы бар. Және де тыныштықта тұрған бізде вагондардың импульсы ол 0-ға тең болып тұр. Және де екінші X өсіндегі орналасқан, яғни соқтығысудан кейінгі, әрекеттесуден кейінгі импульстардың түрі, бізде проекциясы мына түрде жазылады. Яғни M3 көбейтілген VX3 тең болады M3 көбейтілген V3-ке. Яғни импульстің сақталу заңы бойынша бізде суреттен көріп отырғанымыздай M1 көбейтілген V1 тең болады M1 қосылған M2 көбейтілген V3. Осы жерден біз V3-ті табамыз. Формула сәйкесінше V3 тең болады M1 көбейтілген V1 бөлінген M1 қосылған M2. Енді осы формуламызға сәйкесінше сан мәндерін қойып шығамыз. Сонда бізде V3 жылдамдық мәні 0,2 метр бөлінген секундқа тең болады. Тапсырмамыздың жауабы жылдамдық 0,2 метр бөлінген секундқа тең болды. Енді оқушылар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Тапсырма: массасы 40 кг арбаша 4 метр бөлінген секунд жылдамдықпен қарама-қарсы бағытта, массасы 60 кг 2 метр бөлінген секунд жылдамдықпен қозғалып келе жатқан екінші арбашамен серпімсіз соқтығысады. Соқтығысқаннан кейінгі арбашалар жылдамдығын және қозғалыс бағытын анықтаңыз. Енді тапсырма шешуіне назар аударайық. Бізде берілгені масса 1, ол 40 кг. Жылдамдық V1 4 метр бөлінген секунд. V2 тең болады 2 метр бөлінген секунд. Масса 2 тең болады 60 кг. Бізге жылдамдықты табу керек. Сәйкесінше X өсіндегі проекцияларын қарастырып көрейік. Бұл жағдайда бізде екі дене серпімсіз соқтығысып жатыр, яғни бір-біріне қарама-қарсы бағытта қозғалған. Импульс сақталу заңы бойынша M1 көбейтілген V1 қосылған M2 көбейтілген V2 тең болады M1 қосылған M2 көбейтілген V. Яғни X өсі бойынша проекцияларын қарастыратын болсақ, бізде M1 көбейтілген V1 азайтылған
М2 көбейтілген В2 тең болады, М1 қосылған М2 көбейтілген В. Осы өрдектен біз В-нің мәнін табамыз, яғни жылдамдықтың мәні. Бұл мынандай түрде болады, яғни В тең болады, М1 көбейтілген В1, азайтылған М2 көбейтілген В2, бөлінген М1 қосылған М2. Сәйкесінше жылдамдық өрнегіне, яғни табылған формулаға сан мәндерін қойып есептейміз. Бұл жағдайда бізде жылдамдық мәні 0,4 метр бөлінген секундқа тең болды. Тапсырмамыздың жауабы жылдамдық тең болады 0,4 метр бөлінген секунд. Сонымен оқушылар, біз бүгінгі сабағымызда импульстің сақталу заңымен таныс болдық. Және де денелер әрекеттесуінің түрлерімен таныстық. Яғни денелер әрекеттесуі кезінде олардың импульстарының сақталатынын көрдік. Және де соқтығысу, денелер өзара әрекеттесуі кезіндегі соқтығысу түрлерімен таныс болдық. Серпімді соқтығысу және серпімсіз соқтығысу. Сонымен қатар серпімді және серпімсіз соқтығысу кезіндегі импульс сақталу заңымен таныс болдық. Және осы импульс сақталу заңына есептер шығаруды үйрендік. Назар аударғандарыңызға рахмет, сау болыңыздар. Армысыздар, құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың түрлері. Осы сабақта сіздер ерекше қорғалатын аумақтарды құру мақсатын түсіндіресіздер. Ерекше қорғалатын табиғат аумақтары дегеніміз не? Ол ерекше қорғау режимі белгіленген мемлекеттік табиғи қорық қорының табиғи кешендері мен объектілері бар жер, су объектілері және олардың үстіндегі әуе кеңістігінің учаскелері. Мемлекеттік табиғи қорық қорының объектілері ол ерекше экологиялық, ғылыми, тарихи, мәдени және рекреациялық маңызы бар геологиялық, гидрогеологиялық, гидрологиялық, зоологиялық, ботаникалық және ландшафтық объектілері мен олардың кешендері. Сонымен қатар мемлекеттік орман қорының ерекше бағалы екпелері, сулы батпақты алқаптар, негізгі орнитологиялық, яғни құс мекендейтін аумақтар, бірегей табиғи су объектілері немесе олардың учаскелері, сол сияқты өсімдіктер мен жануарлардың сирек кездесетін және жойылып кету қаупі төнген түрлері, және де өсімдіктер дүниесінің бірегей жеке дара объектілері. Қазіргі таңда ауқымды адам әрекетінің салдарынан көптеген жануарлар мен өсімдіктер жойылып бара жатыр. Солардың барлығын сақтап қалу үшін көптеген мемлекеттер заңнамасын күшейтуде және де бүкіл халықаралық ұйымдар тарапынан, бүкіл мемлекеттердің тарапынан қызыл кітап ұғымы пайда болды. Сол халықаралық қызыл кітап та бар, Қазақстанның да өз қызыл кітабы бар. Қызыл кітап дегеніміз не? Ол Қазақстан Республикасының аумағында сирек кездесетін және жойылып кету қаупі төнген өсімдіктер мен жануарлар түрлерінің жай-күйі, оларды зерттеу, қорғау, өсімін молайту және орнықты пайдалану жөнінде қажет шаралар туралы мәліметтер жиынтығын қамтитын, сирек кездесетін және жойылып кету қаупі төнген өсімдіктер мен жануарлар түрлері суреттерімен безендірілген басылым. Бұл Қазақстан Республикасы Қызыл кітабының бір бейнесі. Қазақстан Республикасында бірегей өсімдіктер мен жануарлар бар. Олардың көбісі еліміздің бейресми символына айналып кеткен. Солардың көбісі, егер біз тиісті шараларды қолға алмасақ, жойылып кетуі мүмкін. Мына соны болдырмау үшін біз оларды ерекше қорғауға алдық, қызыл кітапқа енгіздік және қорықшыларда сақтаймыз. Мына солардың ең танымалдары, ол бірі Қазақстанның бейресми символдарының бірі, грейк қызғалдағы, бөкен, құлан, бүкіл алманың атасы, сиверс алмасы және қорғалжын қорығының ерекше мақтанышы қоқиғаз құсы.
Қазақстан Республикасы жылдан жылға ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың аумағын ұлғайтып келе жатыр. Нақтырақ болатын болсақ, онда жалпы олардың ауданы 24,7 миллион гектар. Бұл ел аумағының 9% құрайды екен. Әлемдік стандарт бойынша кез келген мемлекеттің осындай аумаққа берілген учаскелері ел аумағының 10% алып жату керек. Болашақта біз де осы көрсеткішке жетіп, одан ары асып кетуіміз мүмкін. Енді ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың санаттарына тоқталатын болсақ, олардың ең танымалдары ол қорықтар. Қорықтардың құру мақсаты аумағындағы табиғи процестер мен құбылыстарды шынайы орын алу барысын, өсімдіктер мен жануарлар әлемінің нысандарын, өсімдіктер мен жануарлардың жекелеген түрлері мен қауымдастықтарын, қалыптасқан және бірегей экологиялық жүйелер мен олардың қайта қалпына келуін зерттеу және сақтау болып табылады. Қазақстан Республикасында 10 қорық бар. Оларды атап өтетін болсақ, ол Ақсу Жабағылы, Алагөл, Алматы, Барса Келмес, Батыс Алтай, Қаратау, Қорғалжын, Марқагөл, Наурызым және Үстірт. Осы слайдта сіздерде Қорғалжын қорығының көріністері ұсынылып отыр. Қорғалжын қорығының ең басты мақтанышы ол қоқиғасыз құсы. Бұл деген солтүстікте ең шетте орналасқан мекендер екен. Келесі ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың санаты қаумалдар. Бұрынғы әдебиетте біз оларды қорықша дейтінбіз, қазіргі заңнамада қаумал ұғымы бекітілген. Қаумалдардың мақсаты жерді өндірістік айналымнан шығармай-ақ, тек шаруашылық жұмыстарын реттей отырып, популяция мен ландшафтарды қорғау. Қорықтармен салыстырғанда қорықшаларда, яғни қаумалдарда шаруашылықтың кейбір түрлеріне рұқсат етілген, бірақ олар экологиялық бағытта бейтарап және қауіпсіз болу керек. Енді қаумалдар бірнеше топтарға бөлінеді екен. Олардың ең кең таралған түрлері зоологиялық қаумалдар, яғни жануарлар дүниесінің кейбір популяциялары қорғауға алынған, және ботаникалық қаумалдар, кейбір өсімдіктер олардың популяциясы ерекше қорғауға алынады, және кейбір қаумалдар бізде кешенді болып табылады, яғни ол жерде бүкіл табиғат кешендері бірдей қорғалады. Енді солардың ең танымалдарына келетін болсақ, мәселен ол Қарағанды облысындағы Бектау аты қаумалы, Ақтау Бозашы қаумалы Маңғыстау облысында орналасқан, Шығыс Қазақстанда Тарбағатай қаумалы бар. Ботаникалық қаумалдарға қатысты келесі атауларды көрсетуге болады. Ол Қарақоңыз қорықшасы, Ақдала, Қаратал құмы. Енді кешенді қаумалдарда Қазақстан Республикасында бар. Олардың ең танымалдары, мәселен, Балқаш маңы, Берік қарақорықшасы, Ертіс жағалауы. Кейбір қаумалдардың ресми атауларында қорықша деген сөз де бар. Өздеріңіз байқаған шығарсыздар. Бұл жерде сіздерге Бектау ата қаумалының көріністері ұсынылып отыр. Өздеріңіз байқағандай, гранит массивтерінде шағын-шағын су көздері бар. Олардың барлығы адам эстетика үшін өте бір керемет көрініс болып бағаланады екен. Ерекше қорғауға алынған табиғи аумақтардың келесі бір санаты ол табиғат ескерткіштері. Оларды біз не үшін құрамыз? Мақсаты экологиялық, ғылыми, мәдени және эстетикалық тұрғыдан жекелеген бірегей орны толмайтын бағалы табиғи кешендерді, сонымен қатар табиғи және қолдан жасалған нысандарды қорғау. Олардың кейбіреуіне тоқтала кететін болсақ, мәселен, Алматы қаласында адам қолымен салынған баум тоғайы бар, он алматылықтар роща баумы деп атап жатады. Немесе Ақмол облысында Дулығай сүйір шоқысы, Павлодар қаласының маңында қаз қайту деген ескерткіштер бар, Айыртау шоқысы солтүстік Қазақстан облысында орналасқан, Қиынгеріш Шығыс Қазақстан облысында орналасқан ескерткіштердің бірі. Бұл жерде біз сіздерге Шыңтүрген шыршалары атты табиғат ескерткішінің көріністерін ұсынып отырмыз. Мен өздеріңіз қарағандай мәңгі тоң үстінде шыршалар өседі. Мәңгі тоңның салдарынан олардың бойы аласа болады және жерге төселіп өседі. Бұталары сәл қисайған болады. Бұл шыршалар үшін аса бір тиімді жағдай болмаса да, адам көзі үшін бір әдемі көрініс болып тұрады екен. Сондықтан бұны ерекше қорғауға алып отыр. Ал енді ерекше қорғауға алынған аумақтардың ең танымалдары, ең ауқымдылары, ең әдемілері және көптеген шаруашылық түрлері, оның ішінде туризм бар рұқсат етілген түрі, ол ұлттық мемлекеттік табиғи саябақтар. Олардың мақсаты биологиялық және ландшафтық алуан түрлілікті сақтау, айрықша экологиялық, ғылыми, тарихи, мәдени және рекреациялық құндылығы бар
бірегей табиғи кешендер мен нысандарды, табиғатты қорғау, экологиялық ағарту, ғылыми туристік және рекреациялық мақсатта пайдалану. Қазақстанда ұлттық парктер өте көп, олардың ең кең танымалдары Алтынемел, Баянауыл, Бурабай, Бұйратау, Жоңғаралтау, Қатонқарағай, Көкшетау, Көлсай көлдер, Қарқаралы, Сайрамөгем, Шарын, Іле Алатауы. Бұл жерде біз сіздерге Баянауыл ұлттық саябақтың көріністерін ұсынып отырмыз. Өте әдемі керемет жерлер, бұлардың ерекше мақтанатын объектілері, мәселен, Майза тас, немесе Турайғыр көлдері, гранитті массивтер, шыршалар, көлдер, бүкіл бәрілгі өте әдемі көріністерді қалыптастырады. Ерекше қорғауға алынған табиғат аумақтарының келесі бір санаты ол мемлекеттік табиғи резерват. Бұларды құрудың мақсаты қандай? Табиғи экожүйелерді тұрақты пайдалану. Бұлар екі бөліктен тұрады. Бірінші бөлігінде қорық режимі сақталады. Ол жерде шаруашылықтың бүкіл барлық түрлеріне тыйым салынған. Және екінші ол буферлік аймақ. Бұл жерде экологияландырылған шаруашылық түрлерімен айналысуға болады. Оның ішінде экологиялық туризм, немесе жеміс-жидек жинау деген сияқты, немесе өте бір шектелген түрде мал жаю, немесе шөп шабу деген сияқты. Басқа тілмен айтқанда, бұлар болашақ қорықтар мен ұлттық парктер. Олардың ең кең таралған, ең танымалдары Ақжайық, Ертіс орманы, Семей орманы, Ырғыз Торғай. Бұл жерде біз Қазақтың мақтанышына айналған бөкендерді қорғайтын Ырғыз Торғай резерватының көріністері. Ерекше қорғалатын табиғат аумақтарына тағы қорық аймақтары да жатады. Қорық аймақтардың құру мақсаты табиғи резерваттарға, ұлттық табиғи саябақтарға, табиғи қорықтарға сақталған жер учаскелері мен акваторияларындағы табиғат объектілері мен биологиялық алуантүрлілікті сақтау және қалпына келтіру. Қорық аймақтарда болашақ не қорыққа, не ұлттық саябақтарға айналады. Қазақстанда келесі қорық аймақтары бар. Ол солтүстік Каспий, Арыс және Қаратау, Жусандала, Кендірлі Қаясан, оңтүстік Қазақстан. Бұл жерде солтүстік Каспий қорық аймағының көріністері, бұл жерде Каспий итбалығы ерекше қорғауға алынған. Енді осы тарау бойынша алған білімдер мен дағдыларды бекітіп алу үшін келесі тапсырмаларды орындап көрейік. Менің ұсынатыным, төменде ұсынылған ерекше қорғауға алынған табиғи аумақтардың бір түріне қатысты инфографика жасаңыз. Мына келесі санаттағы ерекше қорғалған табиғи аумақтарды беріп отырмыз. Қорық, қаумал, табиғат ескерткіші, ұлттық табиғи саябақ, табиғи резерват, қорық аймағы. Ал енді инфографика ол не, оны қалай жасаймыз деген сұраққа жауап беретін болсақ, инфографика сурет, мәтін, картаның үйлесімі. Осы инфографикада қамтылуы тиіс деректер: аумақтың атауы, орналасуы, құрылған жылы, қорғауға алынған нысандар, табиғат көріністерінің суреттері және аумақ картасы. Енді сіздерге инфографиканың бір мысалын келтірейін. Бұл шығармашылық жұмыс болғандықтан сіздердің жобаларыңыз бір-бірінен айырмашылық жасауы мүмкін, сіздерде толық шығармашылық еркіндік бар. Дегенмен, мына келесі мысалмен салыстырып көруге болады. Бұл Үстірт қорығы, бұның орналасуы Маңғыстау облысы, Қарағия ауданы, ауданы 223342 гектар, ұйымдастырылған жылы 1984, өсімдіктер: бор рияңы, кәдімгі жұмсақ жеміс, хиуас ораңы, майда қатыран, берік сүтіген. Енді құстарға келетін болсақ, бүркіт, жыртшы ителгі, үкі, жорға дуадақ, жануарлар: арқар, қарақұйрық, қарақұлақ, шағыл мысығы. Мен өздеріңіз байқап отырғандай, бұл жерде инфографиканың өзегі Үстірт қорығының ең танымал объектілерінің бірі, айналасында мен картасы орналасқан, мәселен, дуадақтың немесе тағы да басқа ерекше қорғалған жануарлардың сурет тағы берілген, және шағын-шағын мәтіндер берілген. Мен осындай туындылардың барлығы инфографика деп аталады. Сіздер ғаламтор желісінен немесе бұқаралық ақпарат құралдарынан инфографиканың алуан түрлерімен таныса аласыздар. Келесі тапсырма: Қызыл кітаппен ерекше қорғауға алынған аумақтар болмаса, адам әрекеті табиғатқа зиян тигізетіні туралы деректерді бұқаралық ақпарат құралдарынан алып дәлелдесеңіздер болады.
Өкінішке орай, егер бізде ерекше қорғалған табиғат аумақтары, табиғат қорғау жөнінде заңнама, немесе қатаң қадағалау болмаса, арнайы қызметкерлер болмаса, азаматтар көптеген табиғаттың қаймағы бұзылмаған жерлерді бұзып тастаушы еді, көптеген жануарларымыз, өсімдіктеріміз жойылып кетуші еді. Мұны бұқаралық ақпараттық құралдарда осындай деректер кездестіруге болады. Мәселен, Қостанай облысында елік атқан браконьерлер ұсталды деп жатады. Қызылордалық тұрғыннан ақбөкен мүйізі табылды. Елімізде қызғалдақ жұлғандар 3 жылға қамалуы мүмкін. Немесе Атырауда бекіре балығын заңсыз аулаған браконьерлер қамауға алынды деп жатады. Бұлардың барлығы қалай болса да табиғатқа төніп тұрған қауіп-қатерлерді көрсетеді. Келесі тапсырма. Табиғатты қорғау саласында ерекше үлес қосқан азаматтарды атаңыз. Олардың адал еңбегі туралы баяндап беріңіз. Күні кеше ғана бүкіл қазақстандық бұқаралық ақпараттық құралдар осы екі азамат туралы көптеген материалдар жарияланған болатын. Қос қорықшы Ерлан Нұрғалиев пен оның серігі Петр Ницык Нұра ауданында браконьерлермен күрес жүргізді. Өкінішке орай Ерлан Нұрғалиев қылмыскерлердің қолынан қаза тапты. Қалың қазаққа қайсарлығымен танылған қорықшылар елбасы жарлығымен 3-ші дәрежелі барыс орденімен марапатталды. Ерлан Нұрғалиевтің ерлігі табиғат пен жан-жануарлар әлемін қорғау миссиясының символы. Сіздердің аймақтарда да, сіздердің өлкелерде де осындай волонтер ретінде, немесе ағартушы ретінде, браконьерлермен күресші ретінде танылып жатқан азаматтар көп шығар, сол кісілер туралы да баяндап берсеңіздер болады. Сонымен балалар, сіздер осы сабақта ерекше қорғалатын аумақтарды құру мақсатын түсіндірдіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Көріскенше күн жақсы. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабақ зертханалық жұмыс. Статикалық және динамикалық жұмыс кезіндегі бұлшық еттің қажуын зерттеу. Бүгінгі сабақта бұлшық еттің жиырылу жиілігіне бұлшық ет жұмысының тәуелділігін зерттейміз. Төменгі сыныптардан білетіндеріңіздей бұлшық еттер адам ағзасын әртүрлі қозғалысқа келтіретін тірек қимыл жүйесінің белсенді бөлігі. Бұлшық еттің қатысуымен адам кеңістікте қозғалады және де тепе-теңдігін сақтайды. Ал қажу үдерісімен сіздер өткен тақырыптардан танысыздар. Демек, қажу дегеніміз ұзақ уақыт бойы және де қарқынды түрде әрекеттің нәтижесінде ағзаның немесе мүшелердің жұмысының төмендеуін айтамыз. Ал бұлшық еттердегі қажу ол көп жағдайда бұлшық еттердің ұзақ уақыт бойы жұмыс жасауының нәтижесінде туындайды. Сондай ақ бұлшық еттердегі қажу үдерісі кезінде бұлшық етке АТФ, гликоген, сондай ақ оттегінің тапшылығы туындайды. Ал оттегінің бұлшық етте тапшылығының салдарынан бұлшық етте анаэробты тыныс алу үдерісі жүреді. Ал анаэробты тыныс алу үдерісінің нәтижесінде бұлшық етте сүт қышқылдары жиналады да, нәтижесінде бұлшық еттегі қажу үдерісі туындайды. Дене жұмысының негізгі екі түрі бар. Олар динамикалық және де статикалық жұмыс. Бұл жердегі динамикалық жұмыс дегеніміз, өздеріңіз көріп тұрғандай, дене бөліктері қозғалысқа келеді де, нәтижесінде бұлшық еттер жиырылады. Яғни бұлшық еттер бүгілу жазылу арқылы қозғалысқа келеді. Ал екінші түрі статикалық. Статикалық жұмыс кезінде дене және де дене бөліктері қозғалысқа келмейді. Олар бір затты ұзақ уақыт бойы ұстап тұру нәтижесінде жүзеге асады. Демек, бұлшық еттер бір қалыпта ғана жиырылып отырады. Ал енді статикалық жұмысқа толығырақ тоқталайық. Негізінен статикалық жаттығуларға денені қалыпты ұстап тұруды қамтамасыз ететін жаттығуларды жатқызады екенбіз. Статикалық жұмыс кезінде бұлшық еттер бір қалыпты ғана болады, және де олар бір қалыпты күйде жиырылып отырады да, энергияны көп қажет етеді, және де статикалық жұмыс кезінде қажу өте жоғары деңгейде болады. Динамикалық
жұмыспен салыстырғанда статикалық жұмыс кезінде қажу жоғары болып келеді. Ал динамикалық жұмыс дегеніміз жүкті тасуға және адамның өз денесін немесе оның бөліктерін кеңістікте қозғалуына әкелетін бұлшықеттердің жиырылу үрдісін айтады екенбіз. Негізінен динамикалық жұмыс кезінде бұлшықеттер екі бағытта қозғалады. Және де антагонистер, яғни кезекпен кезек, біреуі жиырылса, екіншісі жазылып, ал екіншісі жазылған кезде келесі бұлшықеті жиырылып отырады. Және де динамикалық жұмыс кезінде қажу статикалық жұмысқа қарағанда төмендеу болып келеді. Көп жағдайда адам денесі қарқынды түрде жұмыс жасаған кезде және де қарқынды түрде ұзақ уақыт бойы әрекет еткен кезде олардың денесі қажиды, температурасы және де дене қысымы артып отырады. Көп жағдайда дене температурасы тіпті 38 градусқа дейін жетеді, ал қысымы 180-200 сынап бағанасына дейін көтерілуі ықтимал. Жоғарда айтылған мәліметтерді дәлелдеу үшін зертханалық жұмыс жасап көрейік. Зертханалық жұмыстың мақсаты – бұлшықеттің жиырылуы жиілігіне бұлшықет жұмысының тәуелділігін зерттеу. Қажетті құрал-жабдықтар – секундомер, массасы 2 және 3 килограммдық жүк және де білезіктің күшін өлшеуіш. Ал енді жұмыс барысына кірсейік. Бірінші тәжірибе – статикалық жұмыс кезіндегі қажу. Сыналушы алдымен динамометрді алып, білезік күшін өлшейді. Сыналушы массасы 2 кг жүкті алып, тақтадағы белгіге сай қолын созып ұстайды. Секундомер қосылады. Қолдың белгіден ауытқуы байқалады, бұлшықеттің қандай уақытта қажығаны тіркеледі. Сыналушы массасы 3 кг жүкті алып, тақтадағы белгіге сай қолын көтеріп тұрады. Секундомер қосылады. Қолдың белгіден ауытқуы байқалады, бұлшықеттің қандай уақытта қажығаны тіркеледі. Сыналушы білезік күшін қайта өлшейді. Екінші тәжірибе – динамикалық жұмыс кезіндегі қажу. Сыналушы 2 кг жүкті алады да белгіге дейін көтеріп, қолын арлы-берлі қозғалтады. Сыналушы өзіне ыңғайлы қарқында қолмен қимыл жасайды. Сыналушы 3 кг жүкті алып, тақтадағы белгіге сай қолын көтереді де арлы-берлі қозғалтады. Қанша уақытта қолының қажығандығы тіркеледі. Сыналушының білезік күші өлшенеді. Екі тәжірибе нәтижесін бірге кестеге толтырайық. Сыналушының бастапқы кезде білезік күші 40-қа тең болды. Және де статикалық жүктеме кезінде 2 кг жүкті көтерген кезде 80 секундтың ішінде сыналушының қолы қажи бастады. Ал 3 кг жүкті көтерген кезде сыналушы 40 секундта қажи бастады. Ал динамикалық жүктемеге байланысты тәжірибе жүргізген кезде, сыналушының қолы 2 кг жүкті көтерген кезде 120 секундта қажыды. Ал 3 кг жүкті көтерген кезде, сыналушының қолы 60 секундта қажи бастады. Ал тәжірибе соңында сыналушының білезік күші 30-ға тең болды. Демек, динамикалық жүктемеге қарағанда статикалық жүктемеде қажу жоғары екен. Білімімізді жинақтау үшін тапсырма орындап көрейік. Графиктерге назар аударып, дене жұмысының түрлерін анықтаңыз.
Жауабы. Бірінші график, ол статикалық жұмысты көрсетіп тұр. Байқасаңыздар, оттегінің қажеттілігі салыстырмалы түрде төмен. Және де жұмыс аяқталғаннан кейін де оттегінің қажеттілігі туындап тұр. Ал жұмыс аяқталғаннан кейін біраз уақыттан соң қайта қалпына келу кезеңі басталып тұр. Ал екінші график ол динамикалық жұмысты көрсетеді. Байқап отырсаңыздар, оттегінің қажеттілігі өте жоғары, және де оттегінің жетіспеуі салдарынан динамикалық жұмыс кезінде анаэробты тыныс алу біраз уақыт жүріп отырады. Кейіннен оттегі сіңіру өзінің қайта қалпына келіп отырады. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Көрсеткіштерге назар аударып, статикалық және де динамикалық жұмыстарды сипаттаңыз. Сіздерге беріліп тұрған көрсеткіштер – дене күйі, бұлшықеттер күйі, бұлшықет ұзындығы, антагонистердің жұмыс жасауы және де қажуы. Осы көрсеткіштерге назар аудара отырып, динамикалық және де статикалық жұмыстарды сипаттаңыздар. Жауабы. Дене күйі статикалық жұмыс кезінде бір қалыпты күйде болады. Ал динамикалық жұмыс кезінде дене және де дене бөліктері қозғалады. Келесі бұлшықеттер күйі. Статикалық жұмыс кезінде бұлшықеттер қатаяды. Ал динамикалық жұмыс кезінде бұлшықеттер жиырылады. Яғни бүгілу жазылу арқылы бұлшықеттер жиырылып отырады. Келесі көрсеткіш бұлшықет ұзындығы. Бұлшықет ұзындығы статикалық жұмыс кезінде өзгермейді, ал динамикалық жұмыс кезінде өзгеріп отырады. Яғни, кейбір бұлшықеттер ұзарады, ал кейбір бұлшықеттер жиырылып қысқарып отырады. Келесі антагонистердің жұмыс жасауы. Статикалық жұмыс кезінде антагонистер бірге жұмыс жасайды. Яғни, бұл кезде синергистерді анық байқауымызға болады. Келесі динамикалық жұмыс кезінде антагонистер кезекпен жұмыс жасап отырады. Келесі көрсеткіш қажу. Өздеріңіз зертханалық жұмыс барысында бақылағандарыңыздай, статикалық жұмыс кезінде қажу жоғары болып келеді. Ал динамикалық жұмыс кезінде қажу төмен деңгейді көрсетеді. Осымен сабағымызды қорытындылайық. Біз бүгінгі сабақта бұлшықеттердің жұмыс жасауы кезіндегі қажуды толығырақ зерттеген болатынбыз. Демек, қажу дегеніміз ұзақ уақыт бойы және де қарқынды түрде дене жұмыс жасаған кезде оның жұмыс жасауға деген қабілетінің төмендеуін айтады екеміз. Көп жағдайда бұлшықеттердің қажуы бұлшықеттер ұзақ уақыт бойы жұмыс жасаған кезде туындайтынын білесіздер. Ал бұлшықеттерде қажу үдерісі жүрген кезде ол жерде бұлшықеттерге АТФ молекуласы және де гликоген сондай-ақ оттегінің тапшылығы туындайды. Ал оттегі тапшылығы туындаған кезде бұлшықетте анаэробты тыныс алу жүзеге асады. Дене жұмысының негізгі екі түрімен таныс болдық. Олар статикалық жұмыс және де динамикалық жұмыс. Өздеріңіз сабақта танысқандарыңыздай, статикалық жұмыс кезінде дене бір қалыпты күйде болады. Ал динамикалық жұмыс кезінде дене немесе дене бөліктері қозғалыста болады. Және де статикалық жұмыс кезінде қажудың деңгейі өте жоғары болады екен. Ал динамикалық жұмыс кезінде қажудың деңгейі салыстырмалы түрде төмен болып келеді. Жалпы дене қозғалысқа келген кезде дененің температурасы, сондай-ақ дене қысымы үнемі артып отыратынмен де таныс болдыңыздар. Ал зертханалық жұмыс барысында біз білезік күшін алдымен өлшеп, кейіннен жүктерді көтеру арқылы біз қажудың қалай жүзеге асатындығын дәлелдеген болатынбыз. Ал дене жұмысының соңында білезік күшінің азайғандығын, яғни қажу үдерісінің туындағанын біз тәжірибе арқылы анық байқаған болатынбыз. Сондай-ақ тәжірибе барысында біз статикалық жұмыс кезінде қол бұлшықеттердің тез қажығандығын, ал динамикалық жұмыс кезінде қол бұлшықеттердің баяу қажығанын анық байқадық. Сондай-ақ тапсырма орындау барысында графиктердің көмегімен статикалық және де динамикалық жұмыстармен толығырақ танысқан болатынбыз. Және статикалық жұмыс кезінде оттегінің қажеттілігі төмен деңгейде болады екен. Бірақ жұмыс тоқтаған соң да оттегінің қажеттілігі туындап отырады. Ал біраз уақыт өткеннен кейін оттегінің қажеттілігі өзінің деңгейіне түседі. Ал динамикалық жаттығу кезінде
оттегі өте көп мөлшерде қажет болады. Тіпті оттегінің жетіспеушілігі туындайды да, бұлшық етте анаэробты тынсалу жүзеге асады. Нәтижесінде динамикалық жұмыс аяқталғаннан кейін оттегінің қажеттілігі өзінің деңгейіне түсіп отырады екен. Және екінші тапсырмада біз динамикалық және статикалық жұмыстар арасындағы негізгі айырмашылықтармен толығырақ таныс болдық. Демек, біз бүгінгі сабақта бұлшық еттің жиырылу жиілігіне бұлшық ет жұмысының тәуелділігін зерттедік. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Оныншы сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра және анализ бастамалары, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме оқушылар, сабағымызды бастайық. Сабағымыздың тақырыбы Қазақстан аумағындағы ерте мемлекеттердің саяси ұйымдасуы. Өткен сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта Қазақстан территориясындағы ерте мемлекеттердің саяси құрылымдық ерекшеліктерін сипаттайсыздар. Оқушылар, сіздермен өткен сабақта Сақ патшалықтары қаңлы мемлекеттерінің саяси құрылымының ерекшеліктерін өткен болатынбыз. Бүгін Үйсін мемлекеті мен Ғұн мемлекетінің саяси құрылымының ерекшеліктеріне тоқталамыз. Сабағымызды бастамас бұрын экрандағы бейнебаянды көре отырып, Үйсіндердің тарихына және Үйсіндер туралы деректерге назар аударыңыздар. Картадан көріп отырғанымыздай, Үйсіндер Шығыс Түркістан мен Жетісудың ежелгі тұрғындары. Қытай деректерінде Үйсіндер Усун деп аталады. Үйсін бірлестігі біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырда қалыптасты. Шоқан Уәлиханов өз жазбаларында Үйсін бүкіл Ұлы Жүз тайпаларының түп атасы деген. Үйсіндер жайлы негізгі деректерді Қытай тарихшысы Сыма Циан қалдырған. Ал Бичурин, Үйсіннің үлкен гуньмосы Чигу қаласында орналасқан. Халқы 120 мың үй, 630 мың жан. Әскері 188 600 адам болғанын айтады. Мемлекет сол ғанат, орталық және оң ғанат болып, үштік жүйеге бөлінген. Ел билеушісін гуньмо деп атаған. Баланың күтушісі Бөже Оңқа. Біздің елімізді жау шауып, қырғынға шыратты, адамдарды өлтіріп малдайда бәкетті. Ел жау бота қанымау, жылама, қазір саған беретін тамағыз деп келейін, жылама ботам, шыдай тұр. Бөже Оңқа, о, құдірет, ел жауды қалайда аман алып қалуым керек. Бұл бала, Үйсін елінің басын қайта құрайтын, маңдайына біткен бағы болайын деп тұр екен. Көкбөрі, бұл баланы аман сақтап қал. Ұғымдардың билеушісіне апарып тапсыр. Байқа, баланы аман есен жеткізетін бол. Саған, бұл баланы аманат етем. Аңызда айтылғандай, осы бала Елжау көрші тайпаларды талқандап, Үйсін мемлекетін құрады. Баланы аман сақтап қалған көк бөріні Үйсіндер күні бүгінге дейін қадір тұтады. Үйсін мемлекеті. Үйсіндер біздің заманымыздан бұрын 2-ші ғасырда мықты мемлекетке айналған. Үйсін мемлекеті ғұндармен қарсы соғыста Қытай билеушілерімен одақтасқан. Біздің заманымыздан бұрын 1-ші ғасырда Үйсіндер күші күнбей және үлкен күнбей болып, екі иелікке бөлініп, өзара соғысқан. Міне осының нәтижесінде екі иелікте Қытай билеушілерінің қол астында қалып қойды.
Осы кезде үйсіндердің бір бөлігі батысқа қарай қоныс аударып, қаңлы мемлекетінің құрамына енеді. Яғни қаңлы мемлекетінің көмегінің арқасында Қытай билеушілерімен нәтижелі соғыс жүргізген. Екінші ғасырда үйсіндер Қытай билігінен толығымен құтылды. Төртінші ғасырда, яғни солтүстіктен жужандардың қайда-қайта шабуылынан үйсін мемлекеті Тяньшанға дейін қоныс аударады. Үйсін мемлекеті 5-ші ғасырда Қытайға елшілік жіберген. Сақ патшалықтары, қаңлы, үйсіндерде тайпалық одақтар болған. Ерте көшпелілер мемлекетіменен жартылай көшпелілер мемлекетінің күрделенуіне байланысты эволюцияға ұшыраған. Үйсін қоғамы. Үйсін қоғамы біртекті болмаған, яғни мұнда байлар, тайпалар менен ұрулар, жасауылдар менен абыздар, қатардағы бұқара малшылар менен егіншілер болған. Үйсін қоғамында құлдар да болған. Құлдар негізінен жаугершілік соғыстарда тұтқынға түскен адамдар болған. Олар малшаруашылығында және ауыр жұмыстарда осы құл еңбегі пайдаланылған. Үйсіндерде жеке меншік және әлеуметтік жіктелу болған. Және үйсіндерде малға жеке меншік болды. Үйсіндер өздерінің малдарын, яғни бір-бірінен шатастырып алмау үшін өз таңбаларын малға салған. Үйсіндерде жерге жеке меншіктің болғандығын көптеген жазба деректер дәлелдейді. Ал әлеуметтік жіктелудің болғандығын археологиялық қазбалар дәлел. Үйсіндердің сондай-ақ жетсу жеріндегі табылған қорғандары үлкенді, кішілі және орташа болуы, мұның барлығы үйсін мемлекетінде әлеуметтік жіктелудің болғандығын көрсетеді. Үйсіндер біздің заманымыздың 6-шы ғасырына дейін өмір сүріп, кейін түрік қағанатының құрамына енген. Оқушылар, экрандағы бейнебаянды көре отырып, ғұн мемлекетінің тарихына назар аударыңыздар. Біздің заманымызға дейінгі бірінші мыңжылдықтың ортасында Алтай, оңтүстік Сібір және Шығыс Қазақстан аумағында ғұн тайпалық одағы қалыптаса бастады. Қытай деректерінде ғұн атауы «Хунну» деп берілген. Олар Еуразия тарихында жауынгерлік даңқымен атағы шыққан. Ғұн мемлекетінің өрлеуі мөденің атымен байланысты. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда мөде Қытаймен соғыста жеңіске жетіп, ғұн тайпаларының басын біріктіріп, билеуші Шаньюй атанады. Оның билігі үстем болып, Аспан ұлы деген атаққа ие болады. Мөде Шаньюйдің билікке келуімен ғұндар жерлерін кеңейту үшін көршілес тайпаларға жорықтарын бастайды. Ғұн, үйсін, қаңлылар бір-бірімен көршілдер болатын. Ал ғұндар мен Қытайдың Хань династиясы арасындағы соғыс біздің заманымыздан бұрынғы 188 жылы Хань династиясы әскерлерінің жеңілісімен аяқталады. Мөденің билігін мойындаған Қытай императоры ғұндарға жыл сайын алым-салық төлеп отыруға және Қытай ханшасын Мөдеге әйелдікке беруге мәжбүр болады. Ғұндар негізінен киіз үйде тұрған, бірақ қысқы тұратын үйлері де болған. Тері мен жүннен тоқылған маталардан киім киген. Бай ауқатты адамдар киімдерін жібек матадан тіккізген. Ғұндардың материалдық мәдениеті ерекше дамыған. Олар темір және қола өңдеумен қатар қыштан ыдыстар жасаумен айналысқан. Сондай-ақ ғұндарда зергерлік өнерде жақсы дамып, күміс пен алтыннан әшеке бұйымдар жасаған. Ғұндар мемлекеті ерте көшпелілер империясы. Оқушылар, жоғарда бейнебаяннан көргендеріңіздей, ғұндардағы ең жоғарғы билікте Тәңірқұт, яғни Шаньюй отырды. Тәңірқұттан кейінгі жоғары биліктегі лауазымды тұлғалар сол жақ кіші хандар және оң жақ кіші хандар болды. Олар, яғни империяның сол жақ оң жағын басқарды, империядағы сол қанат және оң қанаттағы әскерлерді басқарды. Осы екі қанаттан кейінгі басшылық 24 түмен басы болды. Яғни 10 мың әскердің басшысы, 10 мың әскер шартты түрде болды. Түмен басы Тәңірқұттың туыстарынан сайланған. Негізінен жұмыс берілетін атақ, лауазымдар ол өзінің шыққан, яғни туыстық тегіне байланысты болды. Түмен басы өзінің иелігінде 1000 басы, 100 басы, 10 басына тағайындаған. 1000 басы, яғни 1000 әскердің басшысы, 100 басы, 100 әскердің басшысы, 10 басы, 10 әскердің басшысы, яғни бұлардың барлығына өзіне көшпелі халқы менен жер аумағын берген.
Төмен басыларды, яғни мемлекет басшысының өзі тағайындаған. Ол мемлекетке, яғни мемлекеттік билікке сайлады, және ол биліктен алды. Төмен басылардың әрғайсына өзіне тиесілі үлестерін бөліп берді. Алайда бұл үлестеріне қарағанда оның халқының саны маңыздырақ болды. Өйткені оның әскери күшіменен беделі сол халқының санына байланысты болды. Шаньюдің билігінсіз тайпалар бір жерден екінші жерге қоныс аудар алмады. Негізінде ғұн мемлекетінің азаматтарының негізгі міндеті ол әскери қызмет болды. Әрбір ғұн азаматы жауынгер болды. Егер де кімде-кім өзінің жауынгерлік міндетін, яғни міндетінен бас тартатын болса, ол өлім жазасына кесілді. Ғұндар бала кезінен белгілі бір жасаққа тіркелді. Яғни соғыс болған жағдайда сол өзінің түмен басының қоластында шайқасқан. Кіші хандарменен түмен басылар, яғни жылына үш рет мемлекеттік істерді талқылау барысында жиналған. Және күзде бір рет халықтардың саныменен малдардың санын есептеу үшін Тәңірқұттың ордасына жиналған. Ғұн империясының билеуші тобы ру тайпалық ақсүйектерден құрылды. Туысқандық қатынастар әрбір шонжардың саяси рөлін белгілеу үшін шешуші қызмет атқарды. Ақсүйектердің саяси күші олардың иелік еткен жайылымдық жерлеріне сәйкес болды. Бұл орынды, яғни ғұн империясының үш ғасырдан астам билік етуіне мүмкіндік жасады. Бүгінгі өткен сабағымызды қорытындылай айтсақ, көшпелілік өркениет пайда болғаннан, яғни біздің заманымыздан бұрын бірінші мыңжылдықтан бастап, Орта Азиялық көшпелі қауымдастықтарда саяси ұйым мен мемлекеттің алғашқы түрлері қалыптасты. Ұлы далада мемлекеттіліктің негіздері сақ патшалықтары мен қаңлылардан қаланған болуы мүмкін. Бұлар саяси генездің бірінші сатысында болды. Сақтар менен қаңлыларға әскери демократия мен билеушінің мықты билігі тән. Үйсін мемлекеті олардан әкімшілік, басқарушылық аппаратының пайда болуыменен ерекшеленеді. Ғұн империясы көшпелілер тарихындағы алғашқы империя және ұлы даладағы көшпелілердің алғашқы мемлекеті. Оқушылар, бүгінгі сабақтағы білімдеріңізді тексеру мақсатында тапсырмалар бөліміне көшейік. Бірінші тапсырма. Төмендегі сөйлемдерді сәйкестендіріңіздер. Сіздерді дұрыс сәйкестендірді деп сенемін. Біздің заманымыздан бұрын бірінші мыңжылдықтың ортасы Алтай, оңтүстік Сібір өңірі мен шығыс Қазақстан территориясында ғұн деген атпен белгілі тайпалық одақ қалыптаса бастады. Біздің заманымыздан бұрын бірінші мыңжылдық ғұндарда көшпелі мал шаруашылығы үстем болды. Біздің заманымыздан бұрын 3-ші ғасыр мөде қытайлармен кескілескен соғыста ғұн тайпаларын біріктіріп Шаньу деген атақ алды. Ғұн империясы көшпелілер тарихындағы алғашқы империялық мемлекет. Тәңірқұттан кейінгі тұлғалар сол жақ және оң жақ кіші хандар болды. Екінші тапсырма. Қазақстан территориясындағы ерте мемлекеттердің саяси құрылымының ерекшеліктерін жазыңыздар. Сіздерді дұрыс жауабын жазды деп сенемін. Қазақстан территориясындағы ерте мемлекеттердің саяси құрылымдық ерекшеліктері ұлы далада мемлекеттіліктің негіздері сақ патшалықтары мен қаңлылардан қаланған болуы мүмкін. Бұлар саяси генездің бірінші сатысында болды. Сақтар мен қаңлыларға әскери демократия мен билеушінің мықты билігі тән. Үйсін мемлекеті олардан әкімшілік басқарушылық аппаратының пайда болуыменен ерекшеленеді. Ғұн империясы көшпелілер тарихындағы алғашқы империя және ұлы даладағы көшпелілердің алғашқы мемлекеті. Үшінші тапсырма. Бос орындарға керекті сөздерді орналастырыңыздар. Сіздерді дұрыс жауабын жазды деп сенемін.
Үйсіндер Шығыс Түркістан мен Жетісуды мекендеді. Үйсіндер бірлестігі біздің заманымыздан бұрын 2-ші ғасырда қалыптасты. Үйсіндер кейін 6-шы ғасырда құрылған түрік қағанатының құрамына енді. Біздің заманымыздан бұрын 1-ші ғасырда Үйсін мемлекеті кіші күнбей және үлкен күнбей иеліктеріне бөлінді. Үйсін қоғамында мүліктік және әлеуметтік теңсіздік малға жеке меншік болды. Оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта Қазақстан территориясындағы ерте мемлекеттердің саяси құрылымының ерекшеліктерін сипаттадыңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Hello, students. Today we continue talking about phobias. In today's lesson, we will do some tasks on vocabulary, listen to people talking about their phobias, learn some idioms about fear, and form negative adjectives with prefixes. Students, I want to mention that today you should get 10 points at the end of the lesson. Please be ready to write down some information. Prepare your pens and papers. On previous lesson, we learned some words. Now let's remember them. Our task is to fill in gaps with these words. Suffer, crawling, startle, lessen, scuttle, and produce. Please take your time. I hope you are ready with your answers. Let's check. Number one. Some spiders produce venom. Number two. Paul suffers from a terrible fear of heights. 3. If you see a spider moving fast, don't let that startle you. 4. Look, there is a little spider crawling up the side of the sink. 5. You should learn more about spiders. This will lessen your fear of these creatures. And 6. I just saw something scuttle under the kitchen cupboard. That is good. Let's continue. Sometimes phobias can affect people's lives and prevent from achieving goals. Now we're going to listen to 4 people talking about their phobias. How do their phobias affect their lives? Let's listen. Kate. I suppose it all started when I was 4 or 5 years old. At a shopping mall, I let go of my mum's hand and got separated. All I could see were people's legs. I remember running around, trying to push through them all, screaming and crying. It was only a few minutes before my mum found me again, but I've never got over it. To this day, I can't go to rock concerts or sports matches or anything like that. Laura, I don't know where my phobia comes from. But I do know that it makes my life very limited indeed. I just have to think about one of them, with all their legs and their eyes, and I feel dizzy and want to be sick. I'm afraid of going outside, into forests, and in long grass, because that's where they live. Instead, I sit in my room and spray chemicals everywhere, so they can't come near me. It's ridiculous, I know. But I can't help it. Mark. I had a great job offer from this company, but even before I got to the interview, I knew I was never going to accept it. The offices were on the 15th floor of the building. I managed to get in the lift, but couldn't get past the 5th floor and had to go down again. There was no way I could work, knowing that I was so far above the ground. I was ashamed even to call and explain why I missed the interview.
Bob. My phobia nearly killed me. I was very sick, but I couldn't bring myself to go to the doctor. I thought he would need to do a test, perhaps with a needle or maybe a knife. And even if he didn't, I thought I might see that happening to someone else. So I stayed at home and hoped I'd get better. But I got much worse. Luckily, my friend took me to hospital. I was still terrified, but too weak to resist. Let's check your answers. So, Kate can't go to concerts or sport matches. Laura is afraid of going outside into forests. Mark refused the job offer because of his phobia. Bob was ill but couldn't visit doctor because of his phobia. We're going to listen to this audio again. Your task is to get 4 points for this exercise. Please be ready. I hope you're ready with your answers. Let's check them together. So, Kate is afraid of crowds. Laura doesn't like insects. Mark hates heights. And Bob doesn't like blood. That is good. Let's continue. Let's talk about feelings. We use some adjectives to describe our feelings. Let's learn some adjectives together. Anxious means worried. Nervous, worried and afraid. Embarrassed means ashamed, as you can see on the picture. Scared means frightened. And dizzy means feeling as if the world around you is spinning. Now our task is to read and choose the correct adjective: anxious, nervous, embarrassed, scared, or dizzy. Let's read together. I thought I saw an old friend in the supermarket last week, and I waved madly and shouted her name. Only when I got closer, I realized it wasn't her at all. My cheeks went bright red. So what do you think? What adjective can we use to describe this feeling? You're right, it is embarrassed. Number two. Yesterday morning, I got to the bus stop a few minutes later than usual, and no one was waiting. I didn't know if I had missed my bus or not. I was worried that I would be late for work until the bus showed up. So, what is your answer? You're right, it is anxious. Let's continue. Last weekend, I watched a horror film with some friends, but I covered my eyes for most of it. Because I couldn't watch it, I didn't sleep well that night. And which adjective do we have to use here? You're right, it is scared. Number four. At the end of last term, I walked onto the stage in front of the whole school to give a speech. My palms were sweating and I felt like I had a tight knot in my stomach. What do you think? What is the adjective? You're right, it is nervous. And last. I went up to the top of Blackpool Tower when I was 15, but I couldn't enjoy the view at all. I felt like everything was spinning and I had to go back down and wait for my friends at the bottom. And, of course, it is dizzy. Let's continue.
Do you remember your personal experience when you had the feelings like that? When did you feel anxious, nervous, embarrassed, dizzy, and scared last time? Write your own answers. For example, I felt anxious last year when the bus broke down on the way to school and I thought we were going to be late. Please take your time. Write down at least two examples. As I have said before, we're going to talk about idioms. Look at the picture, please. What do you think? Which idiom does this picture describe? You're right. This idiom is butterflies in your stomach. It means to feel very nervous, usually about something you are going to do. Let's learn some more idioms. As white as a sheet. It means if someone is as white as sheet, their face is very pale, usually because of illness, shock, or fear. Scared stiff describes the fear-induced state where a person seems unable to move. Jump out of skin to be extremely surprised by something. You are going to get another 3 points for this exercise. Please choose three idioms and write down your own examples. For example, Mark went as white as sheet when the wasp landed on his hat. Please take your time. Boys and girls, sometimes we use different kinds of adjectives and we form them with the prefixes to make them negative. Please look at the prefixes and the examples. For example, honest, dishonest, correct, incorrect, possible, impossible, legal, illegal, rational, irrational, and unhappy. Our task is to form negative adjectives using prefixes. Please take your time. I hope you're ready with your answers. Let's check them together. Comfortable, uncomfortable, equal, unequal, legal, illegal, responsible, irresponsible, patient, impatient, able, unable, limited, unlimited, pleasant, unpleasant, comparable, incomparable, logical, illogical, official, unofficial. Please learn them by heart. Look at the screen, please. Your task is to choose the correct adjective to fill in the gaps. Let's read the adjectives. Incomplete, illegal, impossible, unsatisfied, irregular. Let's check your answers. Mike was rather unsatisfied with the treatment. Her therapy is incomplete. She still needs to have a light on in the bedroom all the time. It is illegal to collect moths in a national park without a permit. There is no point in continuing these sessions if you are going to be so irregular in your attendance. And it is almost impossible to imagine how scared I used to be of germs. That is good. This is the last exercise for today's lesson.
You will get 3 points for this exercise. Your task is to choose 3 adjectives to make up your own sentences and write them down. I hope you are ready. Read out your examples. Students, if you have 8, 9, 10 points for this lesson, that is excellent. If you have 5, 6, or 7 points, that is good. And if you have 1, 2, 3, 4 points, that is not bad. Don't worry. So today we have done some tasks on vocabulary. We have listened to people talking about their phobias. We have learned some idioms about fear, and we have used negative adjectives with prefixes. Well done. Our lesson is over. Thank you. Goodbye. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз өсімдіктер мен жануарлардағы гаметогенез, гаметалар, гаметогенез кезеңдері, өсімдіктердегі спорогенез және гаметогенез. Бүгінгі сабақта өсімдіктер мен жануарлардағы гаметогенез және оның кезеңдерін түсінесіз, гаметогенез кезеңдерінің жүру жолдарын білесіз. Өсімдіктегі жыныс жасушаларының түзілуімен танысасыздар. Бүгінгі сабақта кездесетін негізгі ұғымдар. Гамета, гаметогенез, спартеногенез, гаплоид, диплоид, сперматогенез, митоз, миоз, овогенез, овоцит, және сперматозоид, спарогенез. Гаметогенез жыныс жасушаларының түзілуі деп аталады. Жыныс жасушаларының түзілуі екі кезеңде жүреді. Сперматогенез аталық жыныс жасушаларының түзілуі және овогенез аналық жыныс жасушаларының түзілуі. Жыныс жасушаларын гамета деп атаймыз. Ал сперматогенез нәтижесінде сперматозоид түзіледі. Овогенез нәтижесінде овоцит пайда болады. Гаметогенез 4 кезеңнен тұрады. Көбею кезеңі, өсу кезеңі, пісіп жетілу кезеңі және қалыптасу кезеңі. Көбею кезеңінде жаңадан пайда болған жас жасушалар бірнешеге бөлінеді де, нәтижесінде жас аналық жасуша пайда болады. Аналық жасуша бірнеше бөліктерге бөліну нәтижесінде бірнеше есе көбейеді де, нәтижесінде митоздық процесс жүреді. Келесі кезең – өсу кезеңі. Өсу кезеңінде аналық жыныс жасушасының көлемі ұлғаяды, 4 есе ұлғаяды да, ДНХ 2 еселенеді. Келесі кезең – пісіп жетілу кезеңі. Пісіп жетілу кезеңінде миоз процесі жүреді, нәтижесінде аналық жұмыртқа жасушасы пайда болады. Оқушылар, біз жынысты көбейудің ерекше бір түрімен танысамыз. Бұл партеногенез деп аталады. Партеногенез табиғатта өте кең таралған түрі. Ол жәндіктер мен өсімдіктерде жүреді.
Мысалы, бұл процесс жүру кезінде аталық жыныс жасушасына қосылмай, аналық жыныс жасушасы өздігінен бөліне бастайды. Сөйтіп, аналық жасуша бірнеше есе бөлу нәтижесінде жаңа аналық организм қалыптасады. Мысалы, бақ-ба өсімдігі, қызылша және темекі өсімдігінің кейбір түрлері осы партеногенездік жолмен көбейеді. Сол сияқты жануарлардың кейбір түрлері бітесі, өсімдік бітесі, дафния, тот көбелегі, бақалар және аралардың жабайы ара түрі және бал аралары осы партеногенездік жолмен көбейеді. Оқушылар, осы партеногенездік жолды зерттеу кезінде орыс генетигі Астауров жібек құртының ерекше партеногенездік жолмен көбейетін түрін анықтады. Нәтижесінде жұмыртқасы ірі болып келетін партеногенездік жолмен дами алатын жібек құрты пайда болды. Өсімдіктердегі жыныс жасушаларының даму процесі негізінен екі кезеңде жүреді. Бірінші кезең – спарогенез, яғни гаплоидты жасушалардың түзілуі. Екінші кезең – гаметогенез, жетілген гаметалар түзіледі. Оқушылар, осы аталған спарогенез және гаметогенезге тоқталамыз. Ол үшін біз аналық жыныс жасушасының дамуына назар аударайық. Аналық жыныс жасушасының дамуы. Аналық жыныс жасушасының дамуы аналық түйінде дамиды. Аналық түйінде археоспоралар дамиды. Археоспоралар бірнеше есе бөліну нәтижесінде аналық жасуша пайда болады. Ал аналық жасуша мейоздық екі рет мейоздық процестің жүруі нәтижесінде 4 гаплоидты жасушалар пайда болады. Бұл 4 гаплоидты жасуша аналық жасушаның тетраэдері деп аталады. Пісіп жетілу кезеңінде пайда болған 4 жасушаның үшеуі жойылады, ал ана біреуі аналық жұмыртқа жасушаға айналады. Аналық жұмыртқа жасушасы 3 митоздық жолмен бөлініп, нәтижесінде 8 жасуша пайда болады. 8 жасушаның біреуі аналық жасушаға айналады да, 5-еуі ұрық қабығының түзуге қатысады. Ал қалған 2 гаплоидты жасушалар бір-бірімен қосылып диплоид түзеді де, орталық жасушаға айналады. Келесі сперматогенез, яғни аталық жыныс жасушасының дамуы. Аталық жыныс жасушасының дамуы тозаң қап түтігінде жүзеге асады. Аталық жыныс жасушасы екі рет мейоздық бөліну нәтижесінде екіге бөлініп, нәтижесінде 4 жасуша, гаплоидты 4 жасуша пайда болады. Бұдан 2 жасуша пайда болады да, ол 2 жасушаның біреуі вегетативті, екіншісі генеративті жасушаға айналады. Вегетативті жасуша қоректік зат қорына айналады, ал генеративті жасуша 2-ге бөлініп, нәтижесінде қозғалмайтын 2 сперми пайда болады. Бұл спорадан 1 вегетативті және 2 генеративті жасуша пайда болады. 2 спермий мен жұмыртқа жасушаларының қосылу нәтижесінде қосарлы ұрықтану процесі жүреді. Бұл жабық тұқымды өсімдіктерде ғана жүретін процесс. Олай болса, бұл процесті анықтап зерттеген әкелі балалы Навашиндер. Сонымен балалар, қосарлы ұрықтану жабық тұқымды өсімдіктерде жүреді. Олай болса, жабық тұқымды өсімдіктердің
тозаңдану процесінен бастап, тозаң аналық аузына түсіп, тозаң жарылып, оның аналық мойны арқылы қозғала отырып, екі сперми түйінге келеді. Түйінге келген екі спермидің біреуі орталық жасушаға, ал екіншісі жұмыртқа жасушасына қосылады. Осылайша бірдей уақытта екі спермидің екі жұмыртқа жасушасы мен орталық жасушасына қосылуын қосарлы ұрықтану деп атаймыз. Бұл процесті анықтаған әкелі балалы навашендер. Оқушылар, біз бүгінгі өткен сабақтың жинақтау мақсатында мына тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма. Гүл құрылысынан жыныс жасушасының түзілетін орнын анықтаңыз. Оқушылар, бұл сұрақтың жауабы номері 3-ші аналық және номері 4-ші бұл аталықтар. Қосарлы ұрықтану процесі жүретін аналық аузынан, аналық мойнынан және аналық түйіннен тұрады. Осы түйінде тұқым бастама саны әр өсімдікте әр түрлі болады. Саны өзгеріп отырады. Сол сияқты аталық тозаң қабынан және аталық жіпшесінен тұрады. Әр өсімдікте аталық әр түрлі кездеседі. Саны 5 санынан басталып, шексіздік санында. Және аталық тозаң қаптың ішінде тозаң орналасады. Тозаңдардың саны өте көп. Осы тозаңның ішкі бөлігінде, бір тозаңның ішкі бөлігінде екі сперми орналасады. Ол аналықтың аузына түсіп, тозаңдану процесінде қосарлы ұрықтану кезеңі өтеді. Екінші тапсырма. Гаметогенез кезеңдерінің белгілерін анықтаңыз. Мұнда гаметогенез кезеңдері берілген. Пісіп жетілу кезеңі, өсу кезеңі, көбею кезеңі. Балалар, сіздер жүру процесіне көңіл аударыңыздар. Осыған сәйкесті гаметогенездің кезеңдерін сәйкестендіріңіздер. Жауабы. Гаметогенез кезеңдерінің жауабын мына белгілерде көреміз. Пісіп жетілу кезеңі, миоз процесі жүреді, диплоидты жасушадан 4 гаплоидты жыныс жасушасы қалыптасады. Екінші кезең, өсу кезеңі, митоз және миоз аралығындағы интерфаза кезеңі, ДНХ екеселенеді. Көбею кезеңі, жыныс жасушалары үздіксіз митоздық бөліну арқылы көбейіп, алғашқы жыныс жасушалары түзіледі. Балалар, үшінші тапсырманы. Балалар, үшінші тапсырмаға назар аударайық. Жаңа ұғымдарды сабақ барысында түсіндіңіздер, ұғындыңыздар. Олай болса, жаңа ұғымдарды дұрыс орналастырамыз. Жаңа ұғымдар авагенез, сперматогенез және гамета. Түсініктемесіне назар аудара отырып, сәйкестендіріңіздер. Жауабы. Авагенез аналық жыныс жасушаларының дамуы. Аналық жыныс жасушаларының дамуы кезінде бір ғана өте ірі көлемді жыныс жасушасы пайда болады. Келесі сперматогенез аталық жыныс жасушаларының дамуы. Ол кезеңде
4 жыныс жасушасы пайда болады. Нәтижесінде сперматозоидтар түзіледі. 3. Гамета. Жыныс жасушаларының ғылыми атауы, яғни гаметаға. Овоцит және сперматозоид жатады. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Өсімдіктер мен жануарлардағы гаметогенез және оның кезеңдерін түсіндіңіздер. Гаметогенез кезеңдерін жүру жолдарын білдіңіздер. Өсімдіктегі жыныс жасушаларының түзілуімен таныстыңыздар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау саламат болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы геоэкономиканың зерттеу пәні мен өзектілігі. Оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер қазақстандық компонентті қосымша қамту негізінде елдер мен аймақтардың экономикалық дамуындағы географиялық кеңістіктің ролін анықтауды үйренесіздер және геоэкономиканың негізгі категорияларын түсінесіздер. Оқушылар, біз сіздермен өткен сабақта геоэкономика және оның негізгі мақсат міндеттерімен таныс болған едік. Ал енді геоэкономиканың негізгі категорияларын түсіну үшін геоэкономиканың бірнеше зерттеу салаларына тоқтала кетейік. Оның негізгі салалары географиялық жағдай, экономикалық қуаттылық, бәсекеге қабілеттілік және саясат пен экономика. Осы геоэкономиканың негізгі зерттеу салаларын бір-бірімен салыстырып көрейік. Оқушылар, географиялық жағдайға бірінші тоқталатын болсақ, осы карта арқылы мемлекеттердің географиялық қолайлылығы мен қолайсыздығын салыстырып байқауымызға болады. Мысалы, Еуропа аймағында орналасқан мемлекеттердің көпшілігінің аумағы шағын, олар бір-біріне жақын орналасқан, бұл олардың географиялық тиімділігі, яғни бір-бірімен тығыз қарым-қатынас орната алатындығын білдіреді. Ал енді құрлық ішіне қарайтын болса, Қазақстан, Моңғолия, Түркменстан, Өзбекстан осы сынды басқа құрлық ішінде орналасқан мемлекеттерге қарайтын болса, олардың мұхитқа шығатын мүмкіндігі жоқ. Және олардың территориясы үлкен болғандықтан, олардың батыс пен шығысы, солтүстігі мен оңтүстігіндегі арақашықтығы үлкен. Олардың арасындағы сауда байланыс жолдарын жүргізген кезде немесе мемлекеттермен қарым-қатынас орнатқан кезде біршама ара қашықтықтың алшақ болуы біршама қиындықтар туғызады. Ал енді бұның нәтижесінде экономиканың кеңістіктің үйлесімді байланысы пайда болады және табиғат ерекшеліктері сонымен бірге шаруашылық түрлерінің жағдайына әсер етеді. Оқушылар, ал енді Канада, ақш мемлекеттеріне қарайтын болсақ, олар бір кезекте екі жақтан, яғни батыстан тынық мұхитына, шығыстан Атлант мұхитына шығатын мүмкіндігі бар. Сондықтан бұл мемлекеттер бір уақыттың өзінде бір мезгілде жан-жақты мұхитты пайдаланатын мүмкіндігі болғандықтан олардың экономикалық экспортының үлесіне және олардың сауда байланысын орнатуына біршама мүмкіндік жоғары болып келеді. Сура солай оңтүстік шығыс Азия аумағында орналасқан елдерді, Австралияны, Жаңа Зеландияны салыстырмалы түрде айтатын болсақ, оларда бір-біріне жақын орналасқан бірнеше мемлекеттер, олар бір-бірімен тығыз қарым-қатынас орната алады. Оқушылар, ал енді Панама мемлекетінің мысалында Панаманың географиялық ерекшеліктері мен қолайлы жағдайларын ескеретін болсақ, Панама мемлекеті 1903 жылы Колумбиядан өз тәуелсіздігін алғаннан кейін экономикалық секторда біршама, яғни Панама каналын пайдалану арқылы мемлекеттерге үлкен мүмкіншілік ашып берді. Панама мемлекеті, яғни оңтүстік Американың батысында орналасқан мемлекеттер, әсіресе Чили, Перу мемлекеттері осы Панама каналы арқылы Еуропа мемлекеттерімен және Африканың бірнеше мемлекеттерімен байланыс орнатады. Бұл өз кезегінде Панамаға үлкен табыс алып келеді. Ал енді қазіргі таңда Панаманың ұлттық ақшасы бальбао болса да, ол ресми түрде бальбао болғанымен халық арасында қағаз ақша түрінде ақш доллары кеңінен қолданылады.
Келесі зерттеу салаларының бірі экономикалық қуаттылық. Қандай мемлекеттің экономикасы қуатты болады? Яғни мемлекет өз территориясында орналасқан табиғат байлықтарын өзі игере алатын мүмкіндігі болса, сонымен қатар отандық өнімді толықтай қамтамасыз етіп, қалған артық өнімді сыртқа экспорт жасайтындай мүмкіншілігі болса, және мемлекетке келетін инвесторлардың санының артуы, сонымен бірге мемлекеттегі жұмыссыздық төмендеуі мен яғни инфляция деңгейінің төмендеуі мемлекетте жұмыс істейтін экономикалық белсенді халықтың үлесінің жоғары болуы ол экономикалық қуаттылыққа жетелейді. Ондай мемлекеттердің қатарына біз әлемдегі үлкен жетілік мемлекеттерін мысал ретінде айтамыз. Оған АқШ, Канада, Ұлыбритания, Франция, Германия, Италия мемлекеттерін алға тартып айтуымызға болады. Енді бәсекеге қабілеттілікке келетін болсақ, бәсекеге қабілеттілік неден туындайды? Көп жағдайларда мемлекет отандық өнімдерді шығаруға қауқарлы, бірақ әлемдік нарыққа шығарған кезде, бәсекеге түскен кезде кейбір мемлекеттердің тауарлары бірден құлдырап кетеді, немесе үлкен күйзеліске ұшырайды. Оның бірден бір себебі ол техникалық және технологиялық сапаға әсер етеді. Көптеген мемлекеттер өздерінің отандық өнімдерін өндірген кезде мемлекеттің ішкі нарығын қамтамасыз етеді, бірақ сыртқа экспортқа шыққан кезде ол тауарлар бәсекеге түсе алмай қалады. Неліктен? Өйткені оның бірден бір әсер ететін оның сапасы және оның кепілдік мерзімінің ұзақ болуы. Осы орайда мысалы оңтүстік шығыс Азия елдерін алатын болсақ, бұл мемлекеттер бір-біріне жақын орналасқан. Мысалы Вьетнам, Камбоджа, Таиланд, Мьянма, Лаос, Малайзия, Сингапур сынды мемлекеттер бір-біріне өте жақын, олардың сауда байланысы өте тығыз әрі қарқынды жүреді. Мысалы, 2017 жылмен салыстырғанда Ресей мен оңтүстік шығыс Азия елдерінің арасындағы сауда байланысы 40%-ға өскен. Сонымен бірге бәсекеге қабілеттіліктің арту стратегиясы және жаһандық өзгерістерді бақылау біршама жоғары деңгейде жүргізіліп келеді. Ал енді бәсекеге түскен кезде бұл оңтүстік шығыс Азия мемлекеттерінің ішінде әсіресе Сингапур, Малайзия мемлекеттерінің экономикада алатын орны ерекше. Ол мемлекеттер осы оңтүстік шығыс Азия мемлекеттерінің арасында көшбасшы мемлекеттердің бірі. Өйткені ол мемлекеттерде туризм саласы жақсы дамыған, білім саласы жақсы дамыған, сонымен бірге қызмет көрсету салалары жоғары деңгейде дамыған. Келесі салаларының бірі ол саясат пен экономика. Кез келген мемлекет экономикалық саясат жүргізу арқылы мемлекетті алға жетелейді. Ал қазіргі таңда саясат ол тек саяси мәселелерге ғана емес, соңғы кездері экономикалық, яғни табысқа жетелейтін үлкен саяси ұйымдардың пайда болуымен көрініс тауып жатыр. Оқушылар, біз геоэкономиканың негізгі салаларымен таныс болдық. Енді келесі кезекте біз геоэкономиканың категорияларымен таныс боламыз. Яғни олар бірінші нысандық, екінші кеңістіктік, үшінші көрсеткіштік және соңғысы үдерістік болып бөлінеді. Енді осы геоэкономиканың негізгі категорияларына ерекше жеке-жеке тоқталатын болсақ, нысандық геоэкономиканың негізгі категориясында әлемдік нарық, әлемдік экономика, ұлттық экономика, экономикалық стратегия, инфрақұрылым және халықаралық ұйымдар, бұлар негізгі, яғни нысанға байланысты геоэкономиканың негізгі категориялар болып келеді. Ал енді кеңістіктік деген сөзді біз аумақ ретінде қарастырамыз, яғни белгілі бір территория, белгілі бір аумақты қамтиды, яғни ол жерде геоэкономикалық кеңістік, аймақ, өсу полюстері, ғаламдық орталықтар, жартылай периферия, периферия және еркін сауда аймағы бұл кеңістіктік яғни категориясына жатады. Қазір біз осылардың ішінде мына жартылай периферия, периферия дегендерге жеке-жеке тоқталатын боламыз, ал қазір геоэкономиканың келесі категорияларымен таныс болайық. Келесі категориялар олар көрсеткіштік және үдерістік. Көрсеткіштік дегеніміз бұл жерде яғни сандық немесе цифрлық мәліметтерге көбірек сүйенеді. Яғни қай мемлекеттің экспорт үлесі жоғары болды, қай мемлекеттің импорт үлесі осындай деңгейде деген сияқты. Яғни нарықтық көрсеткіштер, бәсекеге қабілеттілік, мемлекеттің жиынтық ішкі өнімі,
жинтық ұлттық өнімі, сыртқы сауда көлемі мен сыртқы қарыз, инвестициялар бұлардың барлығы, яғни белгілі бір мөлшерді, белгілі бір сумманы немесе пайызды құрайды. Сондықтан олар көрсеткіштік болып келеді. Ал енді үдерістік дегеніміз ол процесс сөзімен байланысты, яғни белгілі бір уақыт аралығында үздіксіз өзгерістерге ұшырап отырады. Мысалы, мемлекеттердің арасындағы құрылған ұйымға байланысты одақ кейбір кездерде жақсы жетістікке жетсе, ал кейбір кездерде оның әлсіз мезгілдері көрініп жатады. Оған жаһандану, ынтымақтастық, инфляция, геоэкономикалық шиеленіс, яғни шиеленіс дегеніміз кейбір жағдайларда мемлекеттердің арасында келіспеушіліктер туындап жатады. Оны біз геоэкономикалық шиеленіс деп айтамыз. Сонымен бірге демпинг, халықаралық еңбек бөлінісі, экономиканың либералдануы, осылардың барлығы үздіксіз жүретін үдерістік мәселелер, немесе процестер. Оқушылар, географиялық кеңістік деген сөзді біз жаңа сіздермен Еуропалық одақ, оңтүстік шығыс Азия елдерінің одағы мысалында қарастырды. Ал енді НАФТА деген тағы бір ұйым бар, ол солтүстік Америка мемлекеттерінің арасындағы одақ. Оған Канада, АҚШ, Мексика мемлекеттерін жатқызамыз. Ал енді Еуропалық одақтың келесі неде визуализация арқылы ол мемлекет, ол одаққа мүше мемлекеттер және олардан бөлініп кеткен мемлекеттерді жылдар бойынша айырмашылығын көріп салыстыруымызға болады. Мысалы, Ұлыбритания 2020 жылға дейін Еуропалық одақтың құрамында болды, 2020 жылға келіп Еуропалық одақтан бөлініп кетті. Оның бірден бір себебі олар өздерінің ұлттық ақшасын пайдаланғысы келеді, яғни басқа мемлекет, басқа Еуропа аумақтарында евро ұлттық ақша ретінде қолданылса, ал Ұлыбритания 2020 жылға келіп өздерінің мемлекеттік ұлттық ақшасын қолданысқа енгізуді қалайды. Географиялық кеңістікті біз келесі сатылар бойынша қарастырамыз. Тағы ғаламдық орталық, жартылай периферия және периферия. Олардың бір-бірінен айырмашылығы ғаламдық орталықта біршама техника мен технологияның дамыған жоғарғы сатыларын көреміз. Ал жартылай периферияда біз сол ғаламдық орталыққа біршама тәуелді мемлекеттер, яғни техника мен технологияның кейбір түрлерін сол мемлекеттерден импорт жасайды. Ал периферияда біз біршама артта қалған мемлекеттерді мысал келтіріп көруімізге болады. Ал енді осы географиялық кеңістіктің сатылары бойынша жеке-жеке тоқталып көрейік. Ғаламдық орталық ретінде біз әлемнің негізгі үш аумағын жатқызамыз. Ол Еуропа, Еуропа аумағы, АҚШ және сонымен бірге Жапония. Ал енді бұған соңғы кездерінде Австралия мен Жаңа Зеландия қосылып жүр. Оның себебі Австралия мен Жаңа Зеландияда осы Еуропа мемлекеттері сияқты, Жапония мемлекеттері секілді әлемдік экономикада біршама олардың үлесі артып келе жатыр. Оқушылар, жартылай периферияның ғаламдық орталықтардан айырмашылығы, бұл мемлекеттер көп жағдайларда ғаламдық орталықтардың технологиясына немесе технологиялық ерекшеліктеріне тәуелді болып келеді. Яғни экономикалық сектордың кейбір салаларын дамыту үшін Франция, Ұлыбритания, Германия, АҚШ сынды мемлекеттердің технологияларын сатып алуға мәжбүр болады. Бұл Еуропалық одақтың ішінде де Еуропа аумағында орналасқан кейбір мемлекеттер де осы жартылай периферияға жатады. Атап айтсақ, Румыния, Молдова, Болгария, Хорватия және Македония, Албания сынды мемлекеттер осы жартылай периферияға мысал бола алады. Ал енді сонымен бірге біз оған ТМД мемлекеттерін жатқызамыз. Оның ішінде Қазақстан да осы жартылай периферияға жатады. Оңтүстік шығыс Азия елдерінің ішінде Таиланд, Сингапур, Малайзия, Мьянма, Лаос, Вьетнам, Камбоджа, Бруней, Филиппин сынды мемлекеттердің барлығы осы жартылай периферияға жатады. Себебі бұл мемлекеттердің экономикалық сектордағы даму біршама жоғары болғанымен техникалық, технологиялық жағынан салыстырмалы түрде Германия мен Франциядан артта тұрады. Келесі кезекте біз периферияны қарастырамыз. Периферияға біз Азия, Африка, Латын Америкасы мен мұхиттық аралдарда артта қалған елдерді осы периферияға жатқызамыз. Неліктен? Өйткені салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, құрлықтың ішкі бөлігінде орналасқан Африканың кейбір мемлекеттері даму жағынан артта қалған. Ол елдерге келуші инвестордардың үлесі өте аз, қаржыландыру өте төмен деңгейде, сонымен бірге технологиялық артта қалу, инвестиция саласы төмен, қаржы тапшылығы байқалады ол мемлекеттерде және олардың саяси экономикалық тәуелділіктері басым. Яғни кейбір мемлекеттерге тәуелді өмір сүріп келе жатқан мемлекеттер бар.
Периферияға қатысты осы карта бойынша талдау жасайтын болсақ, бұл жерде қызыл түстен бастап жасыл түске дейін мемлекеттердің 2019 жылғы бойынша қабілетсіздік деңгейін көруімізге болады. Яғни Африканың орталық бөлігінде орналасқан, атап айтсақ, Чад, солтүстік, оңтүстік Судан, Конго Демократиялық Республикасы, Эфиопия, Йемен, Ауғанстан, Сирия сынды мемлекеттерде экономикалық, яғни секторды дамытуға біршама мүмкіншілік төмен. Өйткені бұл мемлекеттерде тұрақсыздық, яғни тұрақтылық жоқ, сондықтан бірінші кезекте экономикаға әсер етеді, ол қаржы тапшылығын алып келеді, мемлекетте жұмыссыздық деңгейі жоғары, инфляция деңгейі арта түскендіктен бұл мемлекеттің өз кезегінде қабілетсіздігін байқатады. Ал енді бұл жерде жасыл, қою жасыл түспен боялған Жаңа Зеландия, Австралия, Канада және Еуропадағы Германия және Скандинавия түбегінде орналасқан бірнеше мемлекеттерді осы қабілеттілік деңгейі жоғары мемлекеттердің қатарына жатқызамыз. Салыстырмалы түрде біз Қазақстанды айтатын болса, Қазақстан салыстырмалы түрде орта деңгейде тұр. Оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта Қазақстандық компонентті қосымша қамту негізінде елдер мен аймақтардың экономикалық дамуындағы географиялық кеңістіктің рөлін анықтауды үйрендіңіздер. Геоэкономиканың негізгі категорияларымен таныс болдыңыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Білім алаңында кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі тақырып металдар және бейметалдар олардың негізгі физикалық және химиялық қасиеттері. Бүгінгі сабақта металдар және бейметалдардың негізгі физикалық қасиеттерін білесіздер, электрохимиялық кернеу қатарында металдардың орналасу принципін түсінесіздер және металдар мен бейметалдардың химиялық қасиеттерін сипаттайтын реакция теңдеулерін құрастыруды үйренесіздер. Металдар мен бейметалдардың физикалық қасиеттерін салыстырып көретін болсақ, металдардың атом радиустары үлкен, электр терістілігі төмен, электрон тартқыштықтары төмен және иондану энергиясы аз. Ал бейметалдарда керісінше, атом радиустары кіші, электр терістілігі және электрон тартқыштықтары жоғары және иондану энергиялары да жоғары болады. Металдардың электрохимиялық кернеу қатарында орналасу принципін қарастырып көретін болсақ, металдар өздерінің белгілі бір белсенділігіне байланысты белгілі бір ретпен орналастырылған. Яғни, ең бірінші өте белсенді металдар, яғни литийден натрийге дейінгі сілтілік және сілтілік жер металдары, белсенділігі орташа металдар, магнийден сутекке дейінгі, яғни плюмбум қорғасынға дейінгі металдар және белсенділігі төмен металдар болып, үш топқа жүктеліп, осылай рет-ретімен орналастырылған. Литийдің осы жерде бірінші тұру себебі қышқылдар мен тұз ерітінділерінде гидраттық қабатты жеңіл түзуінде. Осы жерде байқасаңыздар, сілтілік металдар өте белсенді металдарға жатады. Ең белсенді металдар сыртқы электрондық қабатында бір электроны бар металдар. Металдардың салыстырмалы белсенділігін қарап көретін болсақ, яғни осы белсенділік қатарында, немесе электрохимиялық кернеу қатарында белсенділіктері қалай болады. Өте белсенді металдар оттекпен және сумен кәдімгі жағдайда оңай әрекеттеседі. Ал белсенділігі орташа металдар оттекпен де сумен де тек қана қыздырған кезде, яғни температура қатысында ғана әрекеттеседі. Ал белсенділігі төмен металдар оттекпен де сумен де практикалық тұрғыда әрекеттеспейді деп қарастырылады. Сумен әрекеттескен кезде өте белсенді металдар гидроксид немесе сілті және сутек газын түзеді. Ал белсенділігі орташа металдар оксид пен сутек газын түзеді. Ол осы металдардың белсенділігіне байланысты. Және қышқылмен әрекеттескен кезде белсенділігі жоғары және белсенділігі орташа металдар,
яғни осы жерде сутекке дейінгі металдар сутекті қышқылдан ығыстыра алады. Ал белсенділігі төмен металдар сутек газын ығыстырмайды. Металдардың химиялық қасиеттерін қарап көретін болсақ, металдар кейбір бейметалдармен әрекеттеседі. Яғни осы жерде металдар оттекпен әрекеттеседі, және оксид түзеді, галогендермен әрекеттеседі, тұз түзілетін нәтижесінде, және азотпен әрекеттеседі. Азотпен әрекеттесу реакциясы ерекше, себебі азот өте тұрақты қосылыс, сондықтан азотпен металдар тек қана температура қатысында ғана әрекеттеседі. Ал қалыпты жағдайда азотпен әрекеттесетін жалғыз метал ол литий. Және металдар басқа да бейметалдармен әрекеттесіп, сәйкесінше тұздарды түзеді. Келесі қасиеті белсенді металдар, белсенділігі төмендеу металдарды оксидтерінен ығыстырады. Яғни осы жерде мұқият қарайтын болса, кальций марганецтің 4 валентті оксидімен әрекеттескен. Нәтижесінде осы жердегі кальцийдің белсенділігін марганецтің белсенділігімен салыстыратын болсақ, өте жоғары марганецке қарағанда, сондықтан нәтижесінде марганецті ығыстырады. Ал өзі оттекпен әрекеттесіп, оксид түзіледі. Бұл реакция теңдеуі температура қатысында жүреді. Металдардың келесі қасиеті, яғни қышқылдармен әрекеттесуін қарап көрейік. Тәжірибе жүзінде қарап көретін болсақ, осы жерде магний және мыс келтірілген, яғни осы жердегі белсенділік қатарын қарауға болады. Магнимен біз және мысты қышқылға қосып көреміз. Металмен қышқыл әрекеттескен кезде сутек газ бөлінеді. Сондықтан сутек газының бөлінгенін сынау үшін спиртшамды жағып қояйық. Бірінші сынауыққа, екінші сынауыққа саламыз. Және осы жердегі сутек газ, міне, осы жерде сутек газының бөлінген байқалады, дыбыс шығады, ал мына жерде ешқандай дыбыс шықпайды. Яғни бұл жерде сутек газы бөлінбейді деген сөз. Яғни осы жердегі металдың қышқылмен әрекеттесу теңдеуін өздеріңіз көрдіңіздер. Магнимен қышқыл әрекеттескен кезде сутек газы бөлінді, және оны біз сутек газының екендігін тәжірибе жүзінде қарадық. Ал мыспен қышқыл әрекеттескен кезде ешқандай сутек газының бөлінгені байқалған жоқ. Яғни бұл осы жердегі металдардың белсенділігіне байланысты. Осы жерде сутектің белгісі бар. Яғни белсенділік қатарындағы сутек белгісіне дейінгі металдар қышқылдардан сутек газын ығыстырады. Ал сутектен кейінгі металдар, яғни белсенділігі төмен металдар, сутекті қышқылдан ығыстыра алмайды. Осы жерде барлық қышқылдардан тек қана 3 қышқыл ерекшеленеді, яғни ол күкірт қышқылының концентрлісі, және азот қышқылының концентрлісі, және сұйылтылғаны. Себебі бұл қышқылдармен реакция теңдеуі басқаша жүреді. Келесі металдардың тұз ерітінділерімен әрекеттесуін қарайық. Бұл жерде де тәжірибе жүзінде қарап көрейік. Бізде қазір мыс сульфатының ерітіндісі бар, және темір шеге. Оларды темір шегені мыс сульфатының ерітіндісіне саламыз, және бұл жерде қандай реакция жүретінін байқаймыз. Кішкене уақыт қажет. Темір шегені ертіндіден алып қарайық. Не, мұқият қарайтын болсаңыздар, темір шегенің сыртын мыс қаптады, яғни қызыл қоңыр түсті. Ол анық көрінеді. Осы жердегі реакция теңдеуін қарап көрейік. Яғни біздегі мыс сульфатының ертіндісі осы жердегі стакандағы және темір, яғни темір шеге болды. Темірдің мыс сульфатының құрамындағы мыстан белсенділігі әлде қайда жоғары. Сондықтан темір
мыс сульфатының құрамындағы мысты ығыстырады. Нәтижесінде мыс қызыл қоңыр түсті, ол темірдің сыртына бөлініп шықты, ол сіздерге көрінді. Яғни, белсенділігі жоғары металл, өзінен белсенділігі төмен металды сол металдың тұзынан ығыстыра алады. Дәл осы секілді келесі реакция теңдеуін қарайтын болсақ, мыс пен күмістің бірвалентті нитратының реакция теңдеуін. Мыс күмістен бұрын тұр, яғни күміске қарағанда белсендірек деген сөз. Сондықтан мыс күміс нитратымен әрекеттескен кезде күмісті ығыстыра алады. Нәтижесінде мыстың эквивалентті нитраты және күміс түзіледі. Бұл реакция теңдеулерінің де өндіріс орындарындағы маңыздылығы ерекше. Келесі металдардың сумен әрекеттесу теңдеуі. Металдар сумен әрекеттескен кезде жоғарыда атап өттік, белсенділігіне байланысты әр түрлі өнімдер түзіледі. Мысалы, ең бірінші, осы жердегі натрий мен судың тәжірибесін қарап көрейік. Натрий өте белсенді метал, сондықтан оны керосиннің астында сақтайтындығы сіздерге белгілі. Және өте жұмсақ болғандықтан оңай кесіледі. Ыдысқа су құямыз. Натрий сумен әрекеттескен кезде сілті түзіледі. Яғни натрий гидроксиді. Ал натрий гидроксиді фенолфталейнді таңқурай түске өзгертеді. Яғни осы жердегі судың су мен натрийдің әрекеттесу теңдеуінде нәтижесінде сілті түзілуін анықтау үшін біз суға фенолфталейн ерітіндісін тамызамыз. Және кесіп алған натриймізді керосиннен кішкене тазалап аламыз. Және натрийді суға қосамыз. Натрий өте белсенді болғандықтан сумен өте тез әрекеттеседі және бірден сілті түзіледі. Ол тәжірибеден көрініп тұр. Нәтижесінде сілті және сутек газы бөлініп жатыр. Бұл жерде металдар сумен әрекеттескен кезде, яғни натрий өте белсенді метал, сондықтан нәтижесінде натрий гидроксиді түзіледі. Ал белсенділігі орташа металдармен су әрекеттескен кезде метал оксиді және сутек газы бөлінеді. Осы жерде жалғыз ғана алюминий белсенділігі өте жақсы металдардың қатарына жатпаса да, алюминий мен су әрекеттескен кезде де метал гидроксиді және сутек газы бөлінеді. Ал белсенділігі өте төмен металдар практикалық тұрғыда сумен әрекеттеспейді. Металдарды алуды қарастырып көретін болсақ, өте белсенді металдарды сол металдың қосылысынан электролиздеу арқылы алады. Ал белсенділігі орташа металдарды көміртектің эквивалентті оксидімен немесе көміртекпен тотықсыздандыру арқылы алады. Яғни осы жерде темірдің үшвалентті оксидінен көміртектің эквивалентті оксиді арқылы тотықсыздандырып температура қатысында темірді алу реакциясы келтірілген. Дәл сол сияқты марганецті марганецтің 4 валентті оксидінен көміртек арқылы тотықсыздандыру арқылы алу реакциясы келтірілген. Келесі бейметалдардың химиялық қасиеттері. Бейметалдар металдарды тотықтырады. Яғни оны біз жоғарыда да қарап өттік. Металдар мен бейметалдар бір-бірімен әрекеттесіп, нәтижесінде тұз түзіледі және ол жерде металдар тотықсыздандырғыштық қасиет көрсетеді. Ал бейметалдар тотықтырғыштық қасиет көрсетеді. Метал мен оттек өте жақсы әрекеттеседі, яғни нәтижесінде оксид түзіледі. Сонымен қатар көкірт, көміртек сияқты бейметалдар да металдармен әрекеттесіп, нәтижесінде тұз түзеді. Кейбір бейметалдар өзара әрекеттеседі. Мысалы, фтор белсенділігі ең жоғарғы бейметал, ол көміртекпен әрекеттесіп, нәтижесінде көміртектің фторидін түзеді. Күкірт оттекпен өте жақсы әрекеттеседі, нәтижесінде күкірттің 4 валентті оксиді түзіледі. Және күкіртпен сутек бір-бірімен әрекеттесіп, күкірт сутек түзіледі. Дәл сол сияқты басқа бейметалдарда негізінен оттекпен, фтормен және сутекпен жақсы әрекеттеседі.
көптеген күрделі заттармен бейметалдар әрекеттесе алады. Бейметалдардың ең белсенділері ол оттек, фтор және хлор. Сондықтан осы элементтер күрделі қосылыстармен әрекеттесіп, тотығы-тотықсыздану реакциялары жүреді. Осы жерде аммиактың оттекпен әрекеттесу теңдеуі, келтірілген температура қатысында нәтижесінде азот және су бөлінеді. Және хлор бром сутектен бромды ығыстыра алады. Нәтижесінде бром және хлор сутек түзіледі. Бұл жерде хлордың белсенділігі бромға қарағанда жоғары болғандықтан бромды ығыстыра алады. Ал дәл осылай керісінше бром мен хлор сутек әрекеттесетін болса, ондай реакциялар жүрмейді. Бұл жерде бейметалдардың белсенділігіне байланысты реакция теңдеуі жүреді. Көміртек және сутек тотықсыздандырғыш қасиет көрсетеді көптеген қосылыстарда. Осы жерде көміртек пен марганецтің 4 валентті оксидінің әрекеттесу теңдеуі және сутектің темірдің оксидімен әрекеттесу теңдеуі келтірілген. Яғни осы жерде көміртек тотықсыздандырғыш қасиет көрсетіп тұр. Бұл реакция теңдеулері өндіріс орындарында кеңінен пайдаланылады. Сутек белсенділігі орташа металдарды оксидінен ығыстыру үшін, яғни тотықсыздандыру үшін қолданылады. Яғни белсенділігі орташа металдарды сутек арқылы тотықсыздандырып алады. Реакция теңдеуі осы жерде келтірілген. Бейметалдарды алу. Бейметалдарды табиғаттағы көптеген тұздардың электролизі арқылы алады. Мысалы, хлорды калий хлоридінің электролизі арқылы алады, яғни калий хлоридінің балқымасының электролизі арқылы. Кремнийді, кремнийдің 4 валентті оксидінен метал қосып ығыстыру арқылы алады. Және хлорды марганецтің 4 валентті оксидімен хлорсутекті қосу арқылы алуға болады. Реакция теңдеулері слайдта келтірілген. Осымен сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабақта металдар және бейметалдардың негізгі физикалық қасиеттерін білдіңіздер. Электрохимиялық кернеу қатарында металдардың орналасу принципін түсіндіңіздер және металдар мен бейметалдардың химиялық қасиеттерін сипаттайтын реакция теңдеулерін құрастыруды үйрендіңіздер. Сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар! Он бірінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра және анализ бастамалары, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Hello, dear students. Welcome to our lesson. Hope you are okay and ready to study. Let's start our lesson. Don't forget to take your notebook and a pen or a pencil to make notes. In today's lesson, we're going to read a text, learn some new words connected to the topic, look at some idioms, and do a listening task. Today we will continue our topic about work, and we will mainly focus at life lessons that you can learn at work. First, let's do a vocabulary task. On the screen, you can see 10 verb phrases that you need to complete with the correct verb from the box. Let's read the verbs together. Have, get, do, and be. You can start completing. Now, let's check together. Number one, get promoted. Number two, be on strike. Number three, work on a short-term contract. Number four, have job security.
Number 5. Go on maternity leave. Number 6. Get the sack. Number 7. Be made redundant. Number 8. Be self-employed. Number 9. Do voluntary work. And the last one, number 10, is get a pay rise. If you have completed more than 7 phrases correctly, great. If you have 4, 5, or 6 correct answers, well done. Let's continue with reading the text. While reading, make some notes if you need to, because later we're going to do an exercise based on the text. What is a life lesson? A life lesson is a situation or event in which you can learn new principles or useful knowledge related to life. For example, you may try to do something the easier way only to realize that the results are not what you were hoping for. If you would have taken the time and performed the task in the perceived harder way, your results would have been more satisfactory. 4 important life lessons you can learn at work. Life lessons can be difficult to learn and they may require acceptance and change. The most effective life lessons are learned through experience rather than reading or being told about them. Whether you are working your first job or you are years into a career, each life lesson learned along the way is an immensely important one. Here are some of the life lessons that you may learn in the workplace. Number 1. Always strive to avoid stagnation. You should always be learning and bettering yourself as a person. Just because you've succeeded doesn't mean you should stop trying to improve as a person and an employee. Furthermore, being in a challenging situation doesn't mean you should be resigned to your fate. As you try new things to fight off stagnation, you may make mistakes or come up against challenges. It's important to remember to view each misstep as a learning opportunity and to remember that even experts make mistakes. Number 2. Make connecting with others a priority. Another important lesson you may learn at work is how valuable connections with other people are. Whether it's with a professional colleague, friend, or family member, each relationship you build with another person adds another beam of support to what you are building for yourself. Each person in your network is a valuable member of your team and adds invaluable quality to your life. Lesson number 3. Remember to look on the bright side. Every day isn't going to be the best day, and some days can be downright challenging. However, if you can remember to look on the bright side, the difficult days can be just another way to grow in both your career and life in general. Focusing on positive rather than the negative can help turn the situation around. For example, enjoying a project you do well or taking advantage of a free office lunch may seem small in the grand scheme of things, but are ways in which you can look on the bright side and remain positive. And the last one, lesson number 4. Focus on developing and using your strengths. Find what you enjoy doing the most and work to develop your strength in that area. Keep in mind that no one is an overnight expert and that you will have to work hard to get to where you want to be. While anyone can be good at something with enough hard work, those who find pride and enjoyment in their work will succeed more than those who don't. Now, let's do an exercise based on the text. On the screen, you can see 5 statements. Your task is to mark these statements true or false. Let's start. Number 1. Life lessons learned at work can be applied only at work. Do you think this statement is true or false? This statement is false
as you can also apply it in your life. Next one. Person should always strive for improvement. Is this statement true or false? This statement is true. Next one. It is better to work alone rather than making connections. Do you think this statement is true or false? This statement is false. It is always good to make new connections. Next one, number four. In challenging situation, it is better to focus on positive things. Is it true? Of course, this statement is true. And the last one. It is good to find where a person's passion lies as it helps to set goals. Is it true or false? This statement is true. If you have marked 4 or 5 sentences correctly, great. If you have 2 or 3 correct answers, well done. Let's continue. Now we're going to hear a recording about qualifications. You will hear the recording twice. While listening, I would like you to complete the following notes with no more than 1 word for each answer. Now you have some time to look for the notes. Let's listen. Qualifications are so important these days. Many years ago, a university degree was enough. A BA or BSc would guarantee you a good job. Not now. Not even a master's degree is enough these days. It seems everyone has a master's degree. Some of the jobs I want now require a PhD. It's also not enough nowadays to be happy with the qualifications you have. You have to keep your qualifications up to date. Re-qualify. Get new qualifications. It seems life has become one long certificate chase. Especially so now that many people will have several careers in their life. I know someone who got a degree in physics, then became an accountant, didn't like it, and studied to be a lawyer. He's now studying for his teaching license. Now you will hear the recording for the second time. Check your answers yourself. Qualifications are so important these days. Many years ago, a university degree was enough. A BA or BSc would guarantee you a good job. Not now. Not even a master's degree is enough these days. It seems everyone has a master's degree. Some of the jobs I want now require a PhD. It's also not enough nowadays to be happy with the qualifications you have. You have to keep your qualifications up to date. Re-qualify. Get new qualifications. It seems life has become one long certificate chase. Especially so now that many people will have several careers in their life. I know someone who got a degree in physics, then became an accountant, didn't like it, and studied to be a lawyer. He's now studying for his teaching license. Okay, now let's check your answers together. Qualifications are so important these days. Many years ago, a university degree was enough. A BA or BSc would guarantee you a good job. Not now. Not even a master's degree is enough these days. It seems everyone has a master's degree. Some of the jobs I want now require a PhD. It's also not enough nowadays to be happy with the qualifications you have. You have to keep your qualifications up to date, re-qualify, get new qualifications. It seems life has become one long certificate chase, especially so now that many people will have several careers in their life. I know someone who got a degree in physics, then became an accountant, didn't like it, and studied to be a lawyer. He's now studying for his teaching license. If you have completed all 4 gaps correctly, great.
If you have two or three correct answers, well done. Now, let's look at some idioms connected to the topic of work. Idiom is a group of words established by usage as having a meaning not deducible from those of the individual words. Now, let's do the exercise. On the screen, you can see five sentences with gaps. Your task is to complete these gaps with the correct word from the box to create correct idioms connected to the topic of work. Let's read the words in the box together. Shots, foot, ropes, neck, and batteries. You can start completing. Now, let's check your answers together. Sentence number one. Aisha was tasked with showing me the ropes when I first joined the company. Number two. Taking an entry-level job at the company is a good way to get your foot in the door. Number three. I took a day off to recharge my batteries. Number four. Nurlan never has anyone breathing down his neck or pressuring him at work. And the last one, number five, good managers plan projects carefully and call the shots in an office. If you have completed four or five sentences correctly, great. If you have two or three correct answers, well done. Now, let's look at the definitions of these idioms. On the screen, you can see these five idioms and five definitions. Your task is to complete the idiom to the correct definition. You can start matching. Let's check. If you have matched four or five idioms correctly, great job. If you have two or three correct answers, well done. Now, I would like you to create your own sentences using these five idioms. Great. We've done a lot today. We've read a text. We've done a listening task. We have learned some new vocabulary connected to the topic, and we have looked at some idioms about work. This is the end of our lesson. Thank you for your great work. I hope you enjoyed it. Goodbye. Я оқушылар, ұлғайтқыш құралы арқылы ұсақ ағзалардың жасушалардың бейнесі осындай болмақ. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы органеллалардың сызықтық ұлғайуын есептеу. Бүгінгі сабағымызда сіздер органеллалардың сызықтық ұлғайуын есептеуді білесіздер. Оқушылар, ұлғайтқыш құралдар және олармен жұмыс істеу тәртібі туралы сіздер төменгі сыныптан бері білесіздер. Олай болса, азғантай ой қозғау жұмысын жүргізсек. Сонымен, қандай ұлғайтқыш құралдарын білесіздер? Жасушалардың нақты мөлшерлерін қалай анықтаймыз? Осы және өзгеде сұрақтарға сіздер жауап табалат деп ойлаймын. Олай болса, ұсақ жасушалардың негізгі сызықтық өлшемін өлшеу кезінде
көп деген сұрақтарды бүгінгі сабақта айтатын боламыз. Бүгінгі сабағымызда қолданылатын негізгі тірек ұғымдарға назар аударыңыздар. Микроскоп, окуляр, объектив, микрометр және окуляр микрометр. Жер бетіндегі барлық ағзалар бір тұтас құрылым. Ағзалардың ең ұсақ бөлшегі жасуша екен жақсы білесіздер. Ұсақ ағзалардың жасушаларын негізгі айқындау кезінде, оларды көру кезінде біз микроскопты қолданамыз. Көп деген ұсақ жасушалар мөлшері, сызықтық өлшемі жағынан әртүрлі болып келеді. Осындай мөлшері арқылы олар ерекшелене отырып, кейбір ұсақ жасушалар, олар 1 микрометрден 100-ге дейін жететін болса, кейбіреулері одан да көп мөлшерде кездеседі. Микроскоптың жалпы негізгі сипаттамасы ол айқындау қабілеті мен контрасттан құралады. Оқушылар, сіздер білесіздер, микроскоппен жұмыс істеудің негізгі тәртібіне назар аударатын болсақ, ондағы бірінші айтылатын сипаттама ол айқындау қабілеті. Егер айқындау қабілеті мен контраст дұрыс болмаған жағдайда, біз алған негізгі нысанды дұрыс көре алмай қаламыз. Сондықтан түрлі нысандардың негізгі сызықтық өлшемдерін, жасушалардың құрылысын көрген кезде айқындау қабілетіне назар аударуымыз керек. Микроскопты негізгі айқындау қабілеті, мысалы, адам көзінің негізгі айқындау қабілеті 0,2 мм-ге тең. Ал контрастқа кеп тоқталатын болсақ, бұл түсті, әсіресе бояулы заттарды көрген кезде негізгі көру нүктесінің айқын болуы. Адамның осы айқындау қабілеті, мысалы, 3-4%-дан төмен болатын болса, онда оны контраст арқылы да көруге мүмкін болмайды. Сондықтан микроскоппен жұмыс істеген кезде арнайы окуляр мен объективтің негізгі көбейтіндісіне назар аударуымыз керек. Оқушылар, сіздер білесіздер, оптикалық құралдар деген тақырыпты қозғаған кезде біз пәнді физикамен де байланыстырып жатамыз. Физикада алған ұғымдарыңыз бүгінгі сабаққа да тиімді болады деп ойлаймын. Себебі физикадағы өткен біздегі жарықтың негізгі физикалық қасиеттері ол алдымен біз қолданылатын микроскоптағы және түрлі басқа да ұлғайтқыш құралдары арқылы нысандарды көрген кезде нысанның қасиетіне мән беруіміз керек. Егер нысан оның түсі, толқын ұзындығы, амплитудасы, яғни қанықтығы, сонымен қатар фазасына, тығыздығына, толқынның таралу бағытына тікелей байланысты. Егер толқынның таралу бағыты микроскоп арқылы жұмыс істеген кезде айқын көрінбейтін болса, онда нысанды біз 100% толық көре алмаймыз. Оқушылар, оптикалық құралдармен жұмыс істеген кезде менің алдымда тұрған жарық микроскобы, ол жарық толқындарының таралуы арқылы жүзеге асады. Яғни, жарық микроскобын пайдалану нәтижесінде жарық кең мөлшерде айнаға тікелей түсіп тұру керек. Яғни, нысанның толық бейнесін көру үшін объектив пен окулярдың негізгі қиылысу нүктесі осы нысанда болу керек. Егер де нысан жарықты толық қабылдамаса, немесе жарық толқындары дұрыс таралмайтын жағдайда, онда біз нысанның өлшемін көре алмаймыз. Олай болса, жарық микроскобы арқылы жұмыс істеген кезде жарықтың маңызды орын алатынына назар аудара отырып, біз қазір оптикалық құралдармен және жарықты сындыру көрсеткіштері туралы бейнематериалға назар аударыңыздар. Күннен басқа жұлдыздардың бізден алыстығы соншалық. Оларды айналық және линзалық телескоптармен бақылағанда жай нүктелер болып көрінеді. Дегенмен, ең жақсы деген телескоппен алынған кез келген жұлдыздың кескіні нүктеден көрі даққа көбірек ұқсайды. Бұл жарықтың табиғатына байланысты. Дифракция объективтің апертурында орын алып жатқандықтан, кескін нүктелік нысан болып көрінгенімен, шын мәнінде нүктенің емес, шеттері бұлдыраған әлсіз сақиналармен қоршалған кішірек диск пішінін қабылдайды. Дифракцияның бір қосалқы әсері бір-біріне жақын орналасқан нүкте кескіндері қосылады. Екі жұлдыз арасында белгілі бір бұрыштық қашықтық бар. Бірақ телескоппен қарағанда оларды ажырата алмаймыз.
Мұндай жағдайда рефракторлық телескоптың мүмкіндігі шектеулі. Шектеу өзгерісінің минималды бұрышы альфа. Оның негізінде біз әлі де екі кескінді түрлендіре аламыз. Мысалы, диаметрі 100 мм күлгін фильтрден бақыланатын рефракторлық телескоп, екі жұлдызды олардың бұрыштық қашықтығы альфа доғаның 1 секундынан төмен болған кезде ажырата алады. Мұндай жағдайда телескоп мүмкіндігі 1 секундты құрайды. Бақылау барысында екі дененің арақашықтығы жарық толқынының ұзындығынан кіші болған жағдайда оптикалық микроскоптың көмегімен олардың бөлшектерін ажырата алмаймыз. Бұл оптикалық микроскоп іс жүзінде бір-бірінен 1 микрометрден артық қашықтықта олардың бөлшектерін ажыратып, бақылауға мүмкіндік береді деген сөз. Арақашықтық төмен болса, таралған дифракция болып, арақашықтық төмендеген сайын күшейе береді. Я оқушылар, өздеріңіз жаңа бейне материалда көргендеріңіздей, жалпы жарық арқылы көретін микроскоптардың бірнеше түрлері бар. Сіздер жаратылыстану курсынан да білесіздер, түрлі телескоптар, аспан денелерін көрген кезде, сонымен қатар ұшақ ағзалардағы түрлі жасушалардың өлшемдерін көрген кезде, мынадай жарық микроскоптарының түрін байқауға болады. Мысалы, мына жерде өте ертеректе қолданған микроскоптың түрлері көрсетілетін болса, ал мына жерде жарық арқылы көрсететін кәдімгі арнайы үстелшеде ұстап көрінетін типтік жұмыстарға, зерттеу жұмыстарын жүргізген кезде жарық микроскопын қолданамыз. Бұл жерде айтып өтетін бір нәрсе, окуляр мен объективтің екеуінің көбейтіндісі арқылы негізгі ұлғайту, микроскоптың ұлғайту арқылы біз нысанды толық көре аламыз. Негізгі айқындау қабілеті бұл жерде 10, 40, 20, 100. Яғни осындай көрсеткіштер арқылы біз нысанды қажетті мөлшерде көре аламыз. Енді оқушылар, негізгі органеллалардың сызықтық өлшемін өлшеген кезде жарықтың маңызы өте зор. Микроскоптың негізгі осы оптикалық сұлбасына назар аударатын болсақ, мына бір суретке қараңыздар. Біз жаңа айтып өттік, микроскоп жарық арқылы шағылысқан кезде объектив пен окулярдың екеуінің сәйкестігі бірінші орын алады. Типтік зерттеулер жүргізу кезінде осы объективтің негізгі нысанға өтуінен байқалады. Нысанға өтуінің нәтижесінде окуляр мен объективтің ортасында арнайы фокустық арақашықтық болу керек. Осы арақашықтықтың негізгі өзгерістерінің салдарынан, мысалы, біз оны жаңа біз айтып кеткенімізде 10, 40, 100 нанометр шамасында микроскоптың ұлғаюын бақылай отырамыз. Яғни бізге қандай айқындау қабілетті қажет болатын болса, объективті солай жай ғана орнында тұрған жерінде жеңіл бұрмалау арқылы біз оның арақашықтығын айқындап аламыз. Мына жерде бағдаршаның нүктемен көрсетіліп тұрған жерлерінен сіздер окулярға жарықтың шағылысу нәтижесін көре аласыздар. Егер объектив пен окулярдың, міне, өздеріңіз көріп отырғандай, бағдаршаны нүкте арқылы көрсеткенде, бұл жерде міне FOB деп FOK деген, бұл жерде окуляр мен объективтің ұлғайтылған нүктелері. Егер бағдаршаның қиылысқан жеріне өздеріңіз қарап отырсаңыздар, қиылысқан жеріне келген кезде жарық толқындарының таралу салдарынан нысанның толық көрінгенін байқауымызға болады. Енді оқушылар, жалпы микроскоппен жұмыс істеу кезінде айқындау қабілеті мен контрасттың маңызды орын алатынын біз жаңа айтып өткен болатынбыз. Жалпы әрбір объективте негізінен ұлғайту көрсеткіші болады. Органеллалардың сызықтық өлшемін бақылаған кезде біз осыған назар аударамыз. Яғни сызықтық өлшемді өлшеу кезінде бірінші микроскоптың ұлғайту көрсеткіші маңызды. Оны біз OB, яғни объективтің Г дегеніміз бұл жерде микроскоптың ұлғайту көрсеткіші болып табылады. Және сонымен қатар маңызды негізгі шама ол апертура. Ол сандық апертура бұл жерде ойылып жазылады. Апертура А, яғни санның сан деп отырғанымыз бұл жерде мөлшер. Сіздер химиядан да білесіздер. Синус және жақшаның ішінде апертураны екіге бөлгенге тең. Мысалы,
математикалық тұрғыда қарайтын болсақ, біз алған нысанның мысалы 1000 болатын болса, оның жартылай негізгі өлшемі 500-ді көрсетеді. Бұл типтік зерттеулерде арнайы жазылып өткен. Енді өздеріңіз формулаға назар аударсаңыздар, бұл жерде U деп отырғанымыз бұл апертураның негізгі бұрышы, ал N деп отырғанымыз бұндағы алынған нысандағы эмерсиялық майдың негізгі сызықтық сындыру көрсеткіші болып табылады. Сандық апертурада, мысалы, микроскоптың негізгі айқындау шегі арқылы анықталады. Ол мына формуламен жүзеге асады. Z тең 0,05 лямбда бөлінген A апертура. Сіздерге бұл ұғым физика курсынан таныс оқушылар, лямбда, яғни жарықтандыру, жарық толқынның негізгі ұзындығы. Жарыққа байланысты бірнеше есептеу мен жаттығулар орындаған кезде осы формуланы айтып өткен болатынсыздар. Яғни қайталап өтейін, бұл жерде негізгі айқындау шегін, оның жартылай жарықты сындыру көрсеткішіне бөлеміз алынған жаңағы апертураны. Объективтегі негізгі әріптер әртүрлі мағына көрсетеді. Біз көріп отырған негізгі нысанда, егер де СИ деп көрсетілетін болса, онда бұл су иммерсиясы болып табылады. Ал МИ болып табылатын болса, онда ол майлы иммерсия. Және F деп көрсетілетін болса, ол фазалы контрастты көрсетеді. Бұны біз құрғақ объектив ретінде қарастырамыз. Сонымен қатар микроскопта, мысалы, жарық пен ғана көру нәтижесінде болатын осы негізгі үлгілер қараңғыда бұл көрінбейді. Окулярда негізгі ұлғайтылып көрсетілетін шаманы бұл жерде ГОК деп жазылған, яғни окулярдың ұлғайтып көрсетілуі. Микроскоптағы негізгі нысанды ұлғайтып көрсету кезінде мына формула арқылы ерекшеленеді. Яғни ұлғайту бұл объектив пен окулярдың негізгі көбейтінісіне тең. Осындай жағдайда біз оның толық ұлғайтып түрін көре аламыз. Микроскоптың маңызды сипаттамасының тағы бір көрсеткіші ол пайдалы ұлғайту жалпы. Пайдалы ұлғайту жалпы ұлғайтуды Г деп белгілеп кеттік, бұл минимум ұлғайту. Онда микроскоппен айқындап көрсететін негізгі бөлшектерді көзбен көруге болады. Пайдалы ұлғайту ол мына шама арқылы жүзеге асады. Яғни Z1-ді бөлеміз Z-ке. Ол 0,02 мм. Біз бұл адамның кәдімгі көру айқындау қабілеті. Мұндағы Z деп отырғанымыз Z1 көздің айқындау шегі. Ал Z ол микроскоптың негізгі айқындау шегі. Біз жаңа алдыңғы сабақта айтып өткен болатынбыз, ол 0,02 мм-ге тең деп. Жалпы микроскоптың ұлғайтуы ол пайдалы ұлғайтуды объективтің негізгі ұлғайтуына бөлгенге тең. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымызда сіздер органеллалардың сызықтық ұлғайуын есептеуді түсіндіңіздер. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі сабаққа дейін сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан аймақтарының экономикалық дамуы. Бүгінгі сабақта сіздер Қазақстан аймақтары шаруашылығының салалық және аумақтық құрылымы экономикалық даму көрсеткіштер бойынша салыстырып талдауды үйренесіздер. Жалпы Қазақстан аймақтарын айтудан бұрын осы аудандастырудың теориясы мен практикасына қысқаша тоқтала кетсек. Яғни аудандастыру тұтас және тораптық, жеке және жалпы болып бөлінетін білесіздер. Осының ішінде тұтас және тораптық аудандастыруды қарастыра кетейік. Яғни тұтас дегеніміз бұл барлық аумақты қамтиды, яғни бұл жерде бөлінген аймақтар арасында бос кеңістік болмайды. Мысалы, Қазақстанның әкімшілік бөлінісі немесе физикалық, географиялық аудандастыру түрлерін айтуға болады. Ал тораптық бұл белгілі бір табиғи немесе экономикалық құбылыстар. Сонымен қатар айқын көрсетілген орталықтар және оларға іргелес аймақтар беріледі.
Оның мысалында, яғни, аумақтардың экономикалық, әлеуметтік, сонымен қатар экологиялық және басқа да ерекшеліктері нақты көрсетіледі. Келесі кезекте аудандастырдың негізгі функцияларын қарастырып өтетін болсақ, бұл бірінші аумақ туралы ақпаратты ретке келтіру, оны терең түсіну, сонымен қатар аудандар туралы тұтас түсінік қалыптастыру үшін ақпаратты синтездеу және аудан бейнесін құру. Жалпы экономикалық аудандастыру бұл аудандық жоспарлаудың, мемлекеттік аймақтық экономикалық саясатты әзірлеудің, сонымен қатар аймақтардың шаруашылығын мамандандырудың және де кешенді дамытуды жетілдірудің және сонымен қатар перспективада өңірлердің дамудың болжаудың негізгі болып есептеледі. Жалпы экономикалық аудандастыру салалық және интегралдық болып бөлінетін білесіздер. Яғни салалық бұл тек бір немесе бірнеше саланың мүдделерін ескеруді көздейтін болса, ал интегралдық аудандастыру бұл барлық шаруашылықты біртұтас қамтиды. Аудандастырудың факторларын қарастырып өтейік. Бұл жерде табиғи жағдайлар мен ресурстар жиынтығы факторларын айтуға болады. Өндірістік емес нысандардың жиынтығы факторы және де демографиялық белгілер, сонымен қатар өнеркәсіптік, аграрлық, көліктік және құрылыс нысандарының жиынтығы сияқты факторларды есепке алуға болады. Жалпы экономикалық аудандастырудың бұл басты белгілері, яғни шаруашылықтың мамандануы мен кешенділігі, сонымен қатар интегралдық аудандарда қалыптастырудағы шоғырландырушы орталықтың болуы. Яғни мұндай орталық көптеген ғылыми зерттеулерде ядро деп аталады. Яғни аудандастыру барысында негізгі 4 бірлік ажыратылады. Олар аудан, аймақ, микроаймақ және экономикалық аудан. Өткен тақырыптарымызда біз жалпы Қазақстан 5 экономикалық ауданға бөлінетіндігін және олардың шаруашылық мамандығы жайында қарастырған болатынбыз. Ал жалпы елдерде аудандастырудың иерархиялық деңгейлерін қарастырып өтсек, ол жоғарыдан макроаудандастыру, мезоаудандастыру және микроаудандастыру түріне жіктеледі. Яғни макроаудандастыру бұл мемлекет шеңберінде шаруашылықтың мамандануымен ерекшелетін ірі экономикалық аудандарға бөлу болып саналады. Яғни мұнда мемлекеттік еңбек бөлінісі басым рөлді атқарады. Яғни бұл бізде жаңа Қазақстанның 5 экономикалық ауданын айтуға болады. Ал мезоаудандастыру бұл мемлекеттің әкімшілік аумақтық бөлінісі негізінде жүргізіледі. Жалпы яғни мезоаудандастырудың мысалы ретінде біз Қазақстанның облыстарын мысалға келтіруге болады. Ал микроаудандастыру әкімшілік облыстардың жекелеген төменгі әкімшілік буындарын жатқызуға болады. Яғни аудандар, ауылдық округтерді мысалға келтіруге болады. Келесі кезекте оқушылар жалпы Қазақстан экономикасын аймақтандыруға тоқталып өтейік. Яғни аймақтар экономикасын мемлекеттік реттеу дегеніміз, бұл аймақтардың әлеуметтік экономикалық дамуын және де мемлекеттік және нарықтық экономиканы реттеу бойынша сәйкес механизмдерді қалыптастыру мен шаралардың тұтас кешенін қабылдайтын жалпы талап ететін мәселелердің бірі болып саналады. Яғни бұл жерде аймақтық экономиканы дамыту мен мәселелерді шешудегі негізгі факторларды ескерген жөн. Яғни ол қандай факторлар? Бұл табиғи ресурстарды дұрыс пайдалану, аймақтардың әлеуметтік экономикасын жақсарту, сонымен қатар аймақтарды инновациялық технологиялармен жабдықтау және де аймақтардағы экологиялық мәселелерге толық назар аудару керек. Жалпы Қазақстан аймақ экономикасын аймақтандыруда, яғни мемлекет әрбір аймақ өзінен жеке-жеке дами алмайды. Яғни барлық аймақтардың дамуы үшін жаңағы басқа аймақтарға зиян тигізбей отырып, бір-бірімен бірлесе даму ол маңызды мәселенің бірі болып саналады. Бұл ретте экономиканы мемлекеттік реттеу жүйесіндегі аймақтық саясаттың маңызы ерекше, яғни әрбір аймаққа мемлекет тарапынан белгілі бір саясат қолданған дұрыс. Мемлекет әрбір аймақ үшін жаңағы жеке-жеке бағдарламалар әзірлеу керек бұл жерде. Сонымен қатар әр аймақ өзінің даму бағдарламасын соның негізінде жасауға тиіс. Жалпы мемлекеттің алдында тұрған негізгі мақсаттардың бірі бұл халықтың әл-ауқатын ұлттық экономиканы тұрақты дамыту негізінде жоғарылату болып саналады. Ол жалпы бұл аймақтардың саясатын тиімді жүргізу нәтижесінде қалыптасатын жағдай.
Келесі кезекте жалпы Қазақстан Республикасындағы әр аймақтың өзіндік табиғи ресурстары бар. Сонымен қатар олардың орналастырудағы ерекшеліктері бар. Әр аймақтың ұлттық және тарихи белгілері бар. Сонымен қатар әр аймақтың экономикалық даму деңгейі әртүрлі және өзіндік шаруашылық құрылымы бар. Яғни әр аймаққа жоспар бағдарлама жасаған кезде осы әр аймақтың осындай ерекшеліктерін басты назарда ұстаған жөн. Яғни аумақтық дамытудың мемлекеттік реттеудің негізгі мақсаты бұл аймақтарға экономикалық өсуге жету арқылы жалпы барлық республикаға экономикасын жақсартуға күш жұмсау қажет деп түсінген жөн. Келесі кезекте оқушылар жалпы соңғы жылдардағы жалпы аймақтық өнім көлемін аймақтар бойынша қарастырып өтсек. Яғни өздеріңіз көріп отырғандай, мұнда ең негіз жоғары көрсеткіштер Алматы қаласы, Атырау облысы, Нұрсұлтан қаласы, Қарағанды, Маңғыстау, Шығыс Қазақстан облыстары көш бастап тұрғанын көріп отырсыздар. Ал енді соңғы орында да бізде Қызылорда, Жамбыл және солтүстік Қазақстан облыстары. Келесі кезекте оқушылар жалпы 2019 жылдардағы негізгі капиталға инвестицияларды аймақтар бойынша қарастырып өтейік. Бұл жаңағы карта бойынша өздеріңіз көріп отырғандай, мұнда бірінші орында жаңағы Атырау облысы алып отыр, яғни 3 триллион 498 миллиард инвестиция салынып отыр. Одан кейінгі орындарда өздеріңіз көріп отырғандай, Нұрсұлтан қаласы 708 миллиардпен, бұдан кейін Қарағанды облысы, сонымен қатар Алматы қаласы, және де Батыс Қазақстан, Шығыс Қазақстан облыстары тағы да көш бастап тұрғанын көріп отырсыздар. Ал төменгі орындарда әрине бұл Шымкент қаласына жаңағы инвестиция салу деңгейі төмен деңгейде, сонымен қатар солтүстік Қазақстан облыстарына да жалпы инвестиция мөлшері төмен деңгейде екендігін көруге болады. Келесі кезекте оқушылар жалпы Қазақстанның макроаймақтық дамуының хаб және сәулелік қағидат туралы қарастырып өтейік. Бұл жерде Қазақстан Республикасы аумақтық кеңістіктегі ұйымдастыру базасы, яғни ірі қалаларда нақты даму негізі бар жаңа экономика деп есептеледі. Осының жоспары бойынша бірінші кластерлі қалыптастыру және дамыту мақсаты қойылып отыр. Яғни ол дегеніміз ел экономикасының басты салаларындағы жоғары технологиялық өндіріске көшу. Келесі тығыз қоныстанбаған жерлерде агломерацияларды қалыптастыру. Яғни бұл жалпы Қазақстан Республикасының аумақты ұйымдастырудағы басым бағыттарының бірі болып саналады. Мұнда қалаларды белсенді дамыта отырып, агломерациялық дамуға көшу, сонымен қатар аумақтың негізгі ресурстарына негіздеу және қаржы, адами, инновациялық, табиғи, экологиялық және мәдениет орталықтарына айналдыру мәселелері сөз болады. Ал келесі жалпы хаб қағидатына сүйене отырып, макроаймақ шеңберінде көлік, логистикалық инфрақұрылымды дамыту. Енді бұл жердегі негізгі мәселелер негізгі жүк ағымдарын өзіне тарта алатын көліктік дистрибуттық торапты қалыптастыру. Және де аймақтардың дамыған жерлеріне терминалдық инфрақұрылымды және менеджмент сапасын дамыту мәселелері қозғалады. Және Қазақстандық хаб қалалар, яғни ол хаб қалалар болып саналатын бізде Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтөбе және Өскемен қалалары. Яғни осы хаб қалалар негізінде бұлар жалпы технологияларды, капиталды және ресурсты өзіне жинақтай алатын орталыққа айналдыру мәселесі ең бірінші мәселе болып саналады. Сонымен қатар дүниежүзілік деңгейдегі қызмет көрсетіп өту, соның ішінде адами капиталды дамыту осы хаб қалалардағы және басқа қалалар бойынша да. Сонымен қатар мегаполистер мен Евразиялық кеңістік арасында бәсекеге төтеп беруді көздеу. Және де жекелеген экономикалық тораптар ішкі экономикалық кеңістіктің тұтас бірлігін қалыптастыру мәселесі, сонымен қатар аймақтық және субаймақтық аумақтардың шаруашылық жүйесін байланыстырушы қызметтерін атқаруы тиіс. Келесі кезекте жалпы Қазақстанның жалпы ішкі өнімі және экономика салаларының өсу серпініне тоқталып өтейік. Өздеріңіз көріп отырғандай 2014 жылдан 2019 жылдарға дейін, яғни былтырғы жылдары Қазақстанның жалпы ішкі өсімі 4.5%-ға дейін өсіп отырғанын көріп отырсыздар. Ол шикізат секторында да, шикізат емес секторларында да бізде жалпы өсу байқалады. Соның ішінде салалардың өсіміне тоқталып кететін болсақ,
ең жоғары деңгейдегі өсім бұл құрылыс саласында болып тұр. 12,9 пайыздық өсімді көрсетсе, ал сауда 5,8, транспорт саласында 5,1 және де өңдеу өнеркәсіптерінде 4,4, ал тау-кен өндірісінде 3,7, ауыл шаруашылығы саласында 0,9 пайыз өсім байқалған екен. Жалпы, дүниежүзілік банктің деректері бойынша Қазақстан экономикасының өсуін қарастырып өтейік. Яғни 2015 жылы 1,2 пайыздық өсімді көрсеткен болса, 2016-да 1,1 пайыз, 2017 жылы 4,1 пайыз, ал 2018 жылдары 3,7, ал 2019-да 3,3 пайыз. Ал биылғы жылғы болжам бойынша 2,8 пайыз өсімді көрсетеді отыр, ал негізі үкіметтің нақты жылдық көрсеткішінің өсімі 5,5 пайыз. Жалпы, жиынтық ішкі өнім көрсеткішінің өсімін жоғарылату үшін дамудың жаңа моделін қарастыру керек. Бірақ бұл жерде ескеретін жағдай негізгі тәуекелдерді ескеру керек. Ол қандай тәуекелдер болуы мүмкін? Ол сыртқы ортаның әлсіреуі болуы мүмкін, немесе банк секторындағы жағдайдың төмендеуі болуы мүмкін, болмаса қажетті құрылымдық реформаларды орындай алмауы да мүмкін. Яғни өздеріңізде білесіздер, жалпы дүниежүзілік мынау келіп жатқан пандемия көп мемлекеттердің экономикасының әлсіреуіне өз әсерін тигізбей жеткен жоқ. Келесі кезекте жалпы облыстар мен республикалық маңызы бар қалалар бойынша өнеркәсіп өнім көлемінің өзгеруін салыстырып өтейік. Яғни былтырғы жылмен салыстырғандағы кей облыстарда өсім және төмендеу пайыздық есебімен көрсетіліп тұр. Бұл жерлерде де жалпы алғашқы орындарда Атырау облысы 10,6 пайыздық өсімден, сонымен қатар Қостанай, Шығыс Қазақстан, Ақмола облыстары және Нұр-Сұлтан қалалары алғашқы орындарды иеленіп тұр. Ал бізде кейбір облыстарда өсім деңгейі былтырғы жылмен салыстырғанда төмендегенін көрсетіп отыр. Ол бізде Түркістан облысы, Батыс Қазақстан облысы және Қызылорда облыстарын жатқызуға болады. Яғни бұл өсімнің төмендеу себептерінің бірі жалпы жанатын пайдалық қазба жататын, яғни шикі мұнайды өндіру көлемінің төмендеуімен түсіндіруге болады. Яғни бұл Батыс Қазақстан, Қызылорда облыстарында. Олай болса оқушылар, сабағымызды қорытындылап кетейік. Бүгін сіздер Қазақстан аймақтары шаруашылығының салалық және аумақтық құрылымы мен экономикалық даму көрсеткіші бойынша салыстырып талдауды үйрендіңіздер. Осымен біздің кезекті сабағымыз аяқталды. Білім алаңында келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бір атымды және көп атымды спирттер, фенол, нөмірі 5-ші зертханалық тәжірибе, спирттердің суда еруі, жануы және бір атымды және көп атымды спирттерге сапалық реакциялар. Бүгінгі сабақта спирттер мен фенолдардың химиялық қасиеттерін сипаттайтын реакция теңдеулерін құрасыз. Спирттер мен фенолдың қолдану аясын қарастырасыз. Балалар, бір атымды спирттердің қолдануына тоқталып өтейік. Бір атымды спирттер, оның ішінде этанол немесе этил спирті, сірке қышқылын алу үшін, дәрі хош иісті заттар өндірісіне, мотор майын алу үшін, сондай-ақ синтетикалық каучук өндірісіне, сонымен бірге лак және бояу өндірісіне қолданылады. Ал көп атымды спирттер, оның ішінде 2 атымды спирт этилен гликольді, антифриз ретінде көліктерге, синтетикалық талшық ретінде қолданылады. 3 атымды спирттердің бірі глицерин. Глицерин көбіне косметика немесе парфюмерияда, сонымен қатар қолдың терісін жұмсарту үшін май ретінде, нитроглицерин жүрек дәрісі ретінде, сондай-ақ қопарылғыш заттар динамит ретінде қолданылады. Фенолдың қолданылуына тоқталып өтейік. Фенол қопарылғыш зат ретінде, полимерлерге, бояғыш зат ретінде, құрылыс материалында ағаш плиталарын жасауға, дәрілік заттар ретінде
желім ретінде және пестицидтер ретінде қолданылады. Бір атымды спирттердің химиялық қасиеттеріне тоқталып өтейік. Химиялық қасиеттері ол орын басу реакциясы, дегидратация реакциясы, этерификация реакциясы және тотығу реакциясын қарастырамыз. Орын басу реакцияларына тоқталайық. Гомологты қатарда жалпы спирттер қатар көбеген сайын белсенді металдармен әртүрлі жағдайда әрекеттеседі. Мысалы, метанол, белсенді метал натримен әрекеттескен кезде натрий метилаты және сутегі газы түзіледі. Бұл реакция шабытты жүреді. Ал келесі өкілі этанолға белсенді метал натрийді әрекеттестіріп, нәтижесінде натрий этилаты және сутегі түзілетін реакцияны қарастырайық. Метанолға қарағанда этанол белсенді металмен орташа жағдайда, яғни баяу жүреді. Ал келесі өкілі бутанолды қарастыратын болсақ, бутанол белсенді металмен әрекеттесіп, натрий бутилатын түзеді және сутегі газы бөлінеді. Алғашқы екі реакцияға қарағанда натрий бутилаты және сутегінің бөліну реакциясы өте баяу жүреді. Ендеше осыдан қандай қорытынды жасауға болады? Гомологты қатары артқан сайын спирттердің белсенді металдармен әрекеттесуі әртүрлі жағдайда өтетінін көріп тұрсыздар. Келесі реакция – дегидратация реакциясы. Дегидратация реакциясын қарастыру үшін біз этанолды күкірт қышқылы катализатор қатысында реакция нәтижесінде қанықпаған көмірсутек этилен және судың түзілгенін көріп тұрмыз. Ал келесі өкілі пропанол, яғни күкірт қышқылы қатысында жоғары температурада пропилен және су бөлінеді. Келесі реакция – этерификация реакциясы, немесе эфирлену реакциясы. Бұл жағдайда карбон қышқылдары спирт пен әрекеттесіп, нәтижесінде күрделі карбон қышқылдарының эфирлері және су түзіледі. Мысал ретінде сірке қышқылы этанолмен әрекеттескен кезде нәтижесінде сірке қышқылының этил эфирі, немесе этил ацетат, яғни алмортисті күрделі эфир және су түзіледі. Біз егер спирттерді және карбон қышқылдарын ауыстырып бір-бірімен әрекеттестірсек, әртүрлі жеміс иісті эфирлерді алуға болады. Келесі тотығу реакциясы. Тотығу реакциясын қарастыру үшін ол бірнеше сатыда жүруі мүмкін. Яғни спирттерді тотықтырып альдегидтер алуға болады, альдегидтерді тотықтырып карбон қышқылдарын алуға болады. Мысалы, метанол оттегі қатысында мысты қатыстыра отырып, жоғары температурада метаналь және су түзілу реакциясын көріп тұрсыздар. Сондай ақ, этанол мыс еківаленті оксидімен әрекеттестірген кезде жоғары температурада этаналь, мыс және су түзіледі. Ал келесі реакция – бутанол 2, оны тотықтырып, нәтижесінде кетондар, оның ішінде бутанон 2 және су түзілуін қарастырып тұрмыз. Көп атымды спирттердің химиялық қасиетіне тоқталайық. Көп атымды спирттердің бірі ол глицерин. Яғни глицериннің құрамында 3 гидроксотоп бар. Осы гидроксотоп құрамындағы сутектерінің орнын, егер біз азот қышқылмен әрекеттестіретін болсақ, онда осы гидроксотоп құрамындағы сутектердің орнын нитротоптар баса алады. Егер біз глицеринге 2 моль азот қышқылын әрекеттестіріп, күкірт қышқылы катализаторы қатысында біз динитроглицерид және суды аламыз. Ал келесі реакция, егер біз глицеринге 3 моль азот қышқылын әрекеттестіріп, күкірт қышқылы қатысында, онда біз, яғни 3 гидроксотоптың орнындағы сутектердің орнын 3 нитротоп басады, 3 нитроглицерид және су түзіледі. Фенолдардың химиялық қасиетіне тоқталайық. Жалпы фенолдар ол гидроксотоптан және фенил радикалынан тұратынын білесіздер. Ендеше фенолдың гидроксотопқа байланысты реакцияларын, сондай ақ фенолдың бензол сақинасына байланысты реакцияларын қарастырайық. Фенолдың гидроксотопқа байланысты реакцияларын қарастыру үшін біз оларды спиртпен салыстырамыз. Спирттерге ұқсастығы
фенолға белсенді металл натрийді әрекеттестіріп, реакция нәтижесінде натрий фенилатын және сутегі газының бөлінгенін көріп тұрсыздар. Ал спирттерден айырмашылығы осы фенол сілті қатысында натрий фенилаты және су түзіледі. Келесі фенолдың бензол сақинасына байланысты реакциялары. Бұл реакцияда өте күрделі реакциялар жүреді. Яғни фенолға біз бром суын қатыстыра отырып, нәтижесінде фенолдың құрамында, яғни фенил радикалында 2-4-6 жерден бром басады. Нәтижесінде 2-4-6-3 бром фенол және бром сутек түзіледі. Ал келесі реакция, яғни фенолға азот қышқылын қосамыз, 2-4-6 жерден нитротоптар басады. Ол қосылыстың аты 2-4-6-3 нитрофенол, немесе пикрин қышқылы және су түзіледі. Фенолдың сапалық реакцияларына тоқталайық. Жалпы фенол өзі ақшыл түсті. Егер ауада тұратын болса, ол қызғылт тартады. Осы фенолға біз темірдің 3 валентті хлоридін қосамыз. Қосқан кезде, нәтижесінде комплексті қосылыс темір фенолаты түзіледі. Яғни оның түсі күлгін болып келеді. Және реакция нәтижесінде хлорсутек түзіледі. Балалар, 5-ші зертханалық тәжірибен жасап көрейік. Спирттердің суда еруі, жануы, бір атымды және көп атымды спирттерге сапалық реакциялар. Біз үш тәжірибе қарастырамыз. Бірінші тәжірибе – этил спиртінің судағы ерітіндісі, ерігіштігі. Екінші тәжірибе – этил спиртінің жануы. Үшінші тәжірибе – көп атымды спиртке, яғни глицеринге сапалық реакция. Бірінші тәжірибеде біз сынауыққа 5 мл этил спиртін құйып, оның үстіне фуксин тамызылған су ерітіндісін араластырамыз. Этил спиртінің ерігіштігін бақылаймыз. Екінші тәжірибе – карлен табақшаға, немесе шыны табақшаға спиртті құйып, оның жануын және жалын түсін бақылаймыз. Үшінші тәжірибеде көп атымды спирт глицеринге мыс сульфатының ертінісін, оған натрий гидроксидінің ертінісін қоса отырып, ертіндінің түсінің өзгергенін көреміз. Ендіше осы тәжірибелерді жасап көрейік. Бірінші тәжірибеде біз алдын ала құйылған фуксин ерітіндісімен араластырылған суды аламыз. Яғни сынауыққа біз фуксин ерітіндісін құйдық. Алдын ала құйылған этил спиртін осы фуксин ерітіндісі бар суға аздап құямыз. Яғни қарап отырсаңыздар, этил спиртінің тығыздығы суға қарағанда төмен. Сондықтан спирт ертіндісі жоғары тұрғанын көруімізге болады. Ертіндіден, яғни фуксин ертіндісі астында сол ертіндісі, ал спирт жоғарыда тұрғанын көріп тұрсыздар. Келесі тәжірибе, этил спиртінің жануын қарастырамыз. Этил спиртін шыны табақшаға құйып, оны жағамыз. Жалын ертінісін бақылаймыз. Яғни қарап отырсақ, түсі ақшыл күлгін түсті. Егер біз басқа спирттерді жағатын болсақ, оның түсі өте жарық шығады. Бұның себебі, яғни құрамындағы көміртегіне байланысты. Келесі тәжірибе біз глицеринмен сапалық реакцияны қарастырайық. Ол үшін алдын ала құйылған мыс сульфатының ертіндісіне глицеринді тамызамыз. Яғни глицерин ертіндісін, ол майлы тұтқыр ертінді, сондықтан біз мына ыдыстан құя беруімізге болады. Яғни қарап отырсақ, қою майлы ертінді мыс сульфатымен араластырылды. Бұны біз шайқаймыз аздап. Араласу үшін
Енді осы ертіндіге біз сілтіні қосамыз. Сілтімен жұмыс жасағанда абай болу керек. Ертіннің түсін бақылауларыңызға болады. Бұл глицеринге, яғни көп атымды спиртке сапалық реакция болып табылады. Яғни аз мөлшерде қосылып жатыр, сондықтан біз аздап қосатын болсақ, және ертіндінің түсін бақылайтын болсақ, түсі қою көк түске өзгерді. Бастапқыда ақшыл көк түсті, ал қазіргі ертіндісі қою көк түсті. Егер әлде де қосатын болсақ, сүтіні тағы да қою көк түске өзгергенін көріп тұрсыздар. Ендіше, бұл тәжірибенің қорытынсына келетін болсақ, онда бірінші тәжірибеде біз этил спиртін судағы ерігіштігін қарастырдық. Этил спиртінің тығыздығы суға қарағанда аз болады. Сондықтан этил спирті жоғары жағында, ал фуксин мен су ерітіндісі төменгі жақта болғанын көрдіңіздер. Ал екінші тәжірибе, біз этил спиртін жақтық. Жаққан кезде көгілдір әлсіз жалынмен жанды. Басқа гомологты қатарына қарағанда, мысалы, бутанол, пропанол сияқты қосылыстарды жағатын болсақ, олардың құрамында көміртегіне байланысты ол жалының түсі ашық жарық шығарып жанады. Ал этил спирті көгілдір түсті жалынмен жанады. Келесі үшінші тәжірибеде біз глицеринге сапалық реакцияны қарастырдық. Ол үшін, яғни мыс сульфатына жаңа дайындалған ерінді ретінде глицерин, бір, ең алдымен мыс сульфатына глицеринді қостық, аздап сілтіні қосып отырдық. Нәтижесінде көгілдір түсті ерітіндіден мыс глицераты сия көк түсті ерітіндінің түзілгенін көрдіңіздер. Балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта спирттер мен фенолдың химиялық қасиеттерін сипаттайтын реакция теңдеуін құрастырдыңыздар. Сондай-ақ, спирттер мен фенолдың қолдану аясын қарастырдыңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мобильді қосымшаларды құру. Бүгінгі сабақта бұлттық ортада мобильді қосымша интерфейсін құруды үйренесіз. Мобильді қосымша дегеніміз не? Мобильді қосымшаның интерфейсі дегенді қалай түсінесіз? Біз бүгін осы сұрақтарға жауап береміз. Мобильді интернет аудиториясы күн санап өсіп келе жатыр. Қолданушылар интернетті қолдану үшін смартфонды көбірек пайдаланады екен. Мәселен, статистика бойынша смартфондарда қолданушылар уақытының 80%-ын мобильді қосымшаларға жұмсайды. Мобильді қосымшалар мобильді құрылғыларға арналған бағдарламалық жасақтамалар. Мобильді қосымшалар арқылы қолданушылар тауарлар мен қызметтерге тапсырыс береді. Жаңалықтан хабардар болады, өзіне тура және ыңғайлы жол табады және кез келген мобильді интернеттің көмегімен шаруаларын шешеді. Көптеген ғалымдар мобильді қосымшаларды қолданатын адамдардың саны әрі қарайда өседі деп пайымдайды. Бұл нені білдіреді? Біріншіден, смартфондар жылдамдықты қамтамасыз етеді, ал бұл қолданушылар үшін маңызды. Екіншіден, қолдануға ыңғайлы. Үшіншіден, үнемі мобильді технологияға негізделген жаңа модельдер пайда болып жатыр. Болашақ клиенттермен бөлісудің ең жақсы тәсілдерінің бірі мобильді құрылғыларға арналған қосымша жасау болып табылады. Мобильді қосымшаларды жасау үшін дайын элементтерден өз қосымшаңды жинай алатындай арнайы сайттар қолданылады. Сондай-ақ, бағдарламаның кіріктірілген ортасы да қолданылуы мүмкін.
Мобильді қосымша ағылшын тілінен аударғанда Mobile Apps деген мағына білдіреді. Бұл платформа, яғни iOS, Android, Windows Phone және тағы басқа да операциялық жүйелер үшін әзірленген смартфондарда, планшеттерде және басқа да мобильді құрылғыларда жұмыс істеуге арналған бағдарламалық жасақтама. Кез келген адам қажетті мобильді қосымшаны әзірлей алатындай конструктор платформалары бар. Мобильді қосымшаларды жасауға арналған платформалар функциялардың жиынтығы, бағалары, сондай қосымшаны жасауға болатын тәсілдері жағынан бір-бірінен ерекшеленеді. Мобильді қосымшаны әзірлеу тәсілдері бойынша келесі топтарға жіктеуге болады. Бірінші – генераторлар. Генераторлар – қолданыстағы веб-беттердің негізінде мобильді қосымшаны жасайтын платформалар. Генераторға сайттың URL адресін беру қажет. Ол автоматты түрде сайттың бөлімдері мен мазмұнын мобильді құрылғыларға бейімдеп қосымша құрып бере алады. Конструкторлар. Бұл дайын элементтерден қосымшаны жинауға мүмкіндік беретін платформалар. Оның мазмұнын қолданушылар өздері жасайды. Мұнда дайын үлгілер мен интерфейс элементтері және функционалдылық бөліктері, яғни геопозициялау, хабарламаларды жіберу, банк карталармен жұмыс істеу сияқты түрлі қызметтер болады. Осындай платформаларды жасай алатын екі түрлі қосымша бар. Біріншісі гибридті деп аталады, екіншісі нативті. Гибридті – бұл шын мәнінде веб-бетке ұқсас, мобильді құрылғы экранына бейімделген веб-қосымшалар. Олар смартфонда браузердің көмегімен ашыла береді. Екінші түрі нативті дедік. Бұл мобильді құрылғылардың операциялық жүйеге орнатылатын қосымшалары. Нативті қосымшалар қолданушыға әлдеқайда ыңғайлы және кәсіпкерлер үшін өзінің тиімділігін көрсеткен. Қысқа уақыт ішінде мобильді қосымшалар өте танымал болды. Қазіргі уақытта Android операциялық жүйесінің ресурстарын пайдаланатын мобильді қосымшалар үлкен қолданысқа ие. Сондықтан Android операциялық жүйесіне негізделген мобильді қосымшаны әзірлеу процесін қарастыратын боламыз. Android қосымшаларының құрмасы бұрын құралдар жиынтығын таңдау қажет. Қосымшаларды құру үшін ғаламтор көптеген шешімдерді ұсынады. Мысалы, визуалды құрастырушылар, әмбебап онлайн қызметтер немесе интегралданған әзірлеу ортасы. Заманауи конструкторлар, яғни визуалды құрастырушылар, таңдалған шаблондар мен рәсімдеу стильдері негізінде бағдарламалауды пайдаланбай-ақ қосымшалар құралады. Олардың кәсіпқой мамандар әзірлеген қосымшалардан айырмашылығы болмайды. Android қосымшаларын құру үшін қол жетімді конструкторлардың бірі, визуалды әзірлеудің бұлттық ортасы Meet App Inventor-ды қолданамыз. Ортада жұмыс істеу үшін алгоритмдеудің негіздерін білу қажет және Google аккаунтың болуы шарт. Біз айтып отырған Meet App Inventor-дың ресми сайты ai2.appinventor.meet.edu. Осы сайтқа кіру арқылы біз App Inventor бұлттық ортасына кіре аламыз. Бұлттық ортаға кіргеннен кейін жобаны экранның жоғарғы бұрышында орналасқан жаңа жобаны бастау батырмасын басамыз. Жобаның атауы бірегей және ағылшын тілінде болуы тиіс. Енгізілгеннен кейін ол тізімде пайда болады. Meet App Inventor сервисінің бастапқы парақша терезесі жұмыс аймағы мен жобалар тізіміне ие. Конструкторда құралған жобалар менің жобаларым папкасында сақталады. Мобильді қосымшаларды әзірлеу екі кезеңнен тұрады. Біріншісі – қолданушы интерфейсін жобалау, екіншісі – қосымша компоненттерін бағдарламалау. Біз бүгін қолданушы интерфейсін жобалауды қарастырамыз. Кезеңдер ортаның бөлек терезелерінде жүзеге асырады. Ауыстыру үшін дизайнер және блоктар батырмалары қолданылады. Аталған батырмалар терезенің оң жақ жоғарғы бөлігінде орналасқан. Интерфейсті құрудың дизайнер режимі қосымшаның сыртқы түрі құрылатын режим болып табылады. Бұл қосымшаның түрлі компоненттерін таңдау және орналастыру, батырмалар, мәтіндік жолдар, суреттер және тағы басқа да компоненттер үшін қолданылады. Мәтінді, датаны енгізу өрістері, Android құрылғысының түрлі датчиктеріне қосылуға арналған интерфейстер,
Оларға акселерометр, GPS, деректер базасы жатады. Осындай қосымшаның функционалдық элементтері компоненттер деп аталады. Жоба дизайнын әзірлеуге арналған интерфейс келесі негізгі элементтерден тұрады. Суретте көрсетіліп тұрғандай, бірінші элемент көрініс деп аталады. Бұл қосымшаның экраны. Қосымшада түрлі әрекеттер жасалатын бірнеше экранды қолдануға болады. Мысалы, бірінші экранда қосымшаға нұсқаулық, ал екінші экранда қосымшаның өзі орналасуы мүмкін. Яғни ол экран функционалдық бөлік деп аталады. Палитра. Палитра – болашақ қосымша компоненттерінің жиынтығы. Яғни әлі таңдалмаған, бірақ бұлттық ортада қолданылатын барлық компоненттер тізімі орналасқан аймақ. Келесі компоненттер. Олар жобада қолданылатын компоненттердің тізімі. Компоненттерге атау бергенде келесі ережені басшылыққа алуымыз қажет. Бұл жағдайда бірінші компоненттің аты, компонент атауы және әрекетпен функция жазылады. Компонентті бұлай атау олар үшін әрекеттер немесе оқиғаларды бағдарламалау кезінде бағдарламалаушыға жеңілдіктер береді. Тағы бір терезе бар, бұл медиа деп аталады. Мұнда біз медиа файлдар тізімін көрсете аламыз. Немесе компьютерден, немесе басқа да компьютердің бөліктерінен медиа нысандарды кірістіруге болады. Интерфейсті құрудың келесі режимі блоктар режимі деп аталады. Блоктар режимі қолданушының әртүрлі әрекеттеріне қосымша компоненттерінің реакциясын бағдарламалауға арналған. Мұнда блоктар тобы орналасқан. Блоктар тобы құрылған компоненттерге белгілі бір әрекеттерді, функцияларды қоюға мүмкіндік береді. Басқару блогы ол барлық компоненттер үшін ортақ тармақты алу, цикл, бірнеше экранмен жұмыс сияқты блоктардан тұрады. Енді Meet App Inventor бұлттық ортасында қосымша интерфейсін құруды қарастырайық. Сонымен біз App Inventor бұлттық ортасында мобильді қосымша жасаймыз. Оның атауын көмекші деп аламыз. Алдымен тиісті адреске кіріп, біз App Inventor бұлттық ортасына кірейік. Мұнда бірінші кірген кезде Google аккаунтқа кіруді сұрайды. Өз аккаунтымды таңдаймын. Сонда алдыңғы дайындалған шаблон, яғни жобалардың тізімі тұрады, немесе жаңа жоба бастау батырмасын басу арқылы біз жаңа жобаға атау береміз. Мен мәселен қазір дайындалатын көмекші деген қосымшаны атауын жазамын. Сонымен жаңа жоба ашайық. Экранда App Inventor ұлттық ортасының интерфейсі көрініп тұр. Мұнда ортада смартфонның суреті бейнеленген, бұл көрініс аймағына жатады. Одан кейін палитра, компоненттер және компоненттердің қасиеттері терезелер орналасқан. Сонымен қатар медиа нысандарды кірістіруге арналған медиа терезесі оң жақ төменгі бөлігінде көрініп тұр. Біз қазір мобильді қосымша дайындаған кезде бізге көмекші болатындай, яғни құтқару қызметтеріне, полицияға телефон соғалатындай болуымыз қажет. Алдымен біз қажетті компоненттерді енгіземіз. Кестелік орналасу компонентін орналастырып отырмыз. Сонда ол компоненттер бөлімінде көрініп тұр. Бірінші экранда қандай компонент болғанын және оны толықтыру қасиеттер терезесінен, биіктігінен және ені жағынан толықтырамыз. Баған саны 3 және қатар саны 4 болады. Енді біз мұнда батырмаларды орналастыруымыз қажет болады. Ол үшін қолданушы интерфейсі терезесінен батырмалар компонентін қолданамыз. 6 батырма қоюымыз керек. Ритмен 6 батырманы орналастырып шығамыз. Көріп отырмыз компоненттер терезесінде біз қосымшаға орналастырған батырмалар көрініп тұр. Енді әрбір батырманың
қасиеттерін өзгертуді қарастыратын боламыз. Алдымен медиа нысандарды енгізейік. Мен алдына дайындаған суреттерді енгізіп шығамын. Бірінші, төтенше жағдайлар комитеті, екінші, полиция органдарының логотиптері. Жүктеу батырмасын басып, тиісті суретті таңдап, окей батырмасын бассақ жеткілікті. Дәл осылай қалған суреттерді де кірістіреміз. Келесі сурет сенім телефоны. Және келесі ГИО деп аталады біздің орналасқан орнымызда анықтауы тиіс. Көріп отырмыз, медиа терезесінде біз кірістірген нысандар, яғни суреттер орналасты. Келесі әрбір батырманы таңдап қасиеттерін өзгертейік. Оларды пикселмен жүздеп биіктігі және ені бойынша өзгертеміз. Бұл дәл біздің таңдап отырған бірінші батырмағанда емес, қалған 5 батырмаға да қатысты. Бірінші сурет үшін 101 деп аталатын суретті таңдаймыз және мәтінді көрінбейтіндей етеміз. Ол үшін қалыпты жағдайда берілген мәтінді алып тастаймыз. Енді екінші батырмаға кезек берейік. Дәл солай пикселмен өлшемін биіктігі және ені бойынша 100-ге теңестіремін. Оған сәйкес суретті таңдаймын және өзінің берілген мәтінін алып тастаймын. Дәл осылай жалғастыра беремін, қалған 4 батырманында осы іс-әрекеттер бойынша өзгертіп шығамын. Сонымен біз әрбір батырма үшін жеке-жеке суреттерді таңдап орналастырдық. Сонда біздің қосымшамыз мобильді құрылғыларда дәл осы суреттегідей көрінетін болады. Сонымен оқушылар, бүгін сіздермен сабақта бұлттық ортада мобильді қосымша интерфейсін құруды үйрендік. Сау болыңыздар!